Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы күн. Семей телеарнасының тікелей эфирінде елге сәлем ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Әдеттегідей алдағы 2 сағат көлемінде хабар таратпақпыз. Студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар, жұма, жақсылықтар мен жарқын жүздесулерге толы болсын. Алдағы 2 сағатта өзекті, қызықты, маңызды болған тақырыптарды бірге талқылайтын боламыз. Yeah. Арнадан алыстамаңыздар, күнтізбеде 16 тамыз кезекті ауарай болжаммен танысып болыңыздар. Қадірлі көрермен, Абай облысындағы күн райын синоптиктерден ұсынайын болжап отыр екен. Енді бүгінгі жаңбырлы күнде көңіл күйлеріңіз түспесін, себебі елге сәлем хабарының ұжымы әрқашанда сіздердің көңіл күйлеріңіздің көтеріңкі болуына өз септігін тигізуге тырысады. Хабарымызда жалғастырайық. Кезекті атаулы күндері Айдары 16 тамызда орын алған маңызды оқиғалармен бірге таныс болайық. Бүгін Таңқурай тосабы күні аталып өтеді. Таңғажайып мереке 2015 жылы ойлап табылған екен. Сонымен қатар 1930 жылы тұңғыш рет дыбысы бар түрлі түсті мультфильм дүниеге келді. 1959 жылы халықаралық тәжірибедегі спорт шебері байдарка мен каноэ есу жарысынан әлем чемпионы Александр Акунишников дүниеге келді. 1960 жылы Кипр республикасы дербес мемлекет болды. 1976 жылы «Ирония судьбы» или «С легким паром» жаңа жылдық фильмінің тұсау кесері өтті. Я қымбатты көрермен, 16 тамыз елесінде сақталған елеулі оқиғалармен есте қалса, әлемдік күнтізбеде маңызды оқиғалар тіркелген екен. Сонымен қымбатты көрермен, алғашқы сағатымыздың тақырыбын таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Жаңа атаулы күндер айдарында айтып өткен болатынбыз, бүгін Таңқурай тосабының күні деп, соған орай бүгінгі біздің алғашқы тақырыбымыз осы Таңқурай тосабы күніне арналатын болады. Студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз да бар, таныс болыңыздар. Рима Көпесова, аспазшы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы көңіл күй. Тамаша. Енді Таңқурай тосабы күні деп жатырмыз. Енді өзіңізді аспаз ретінде шақырып отырғаннан кейін осы жайлы сөйлессек. Енді жалпы Таңқурай жаз айында өте жаңағы сұранысқа ие жидектердің бірі. Жалпы осы ретте жаңағы тосаптарда жасалып жатады осы жидек түрінен. Енді өзіңіз осы жайлы айтып өтсеңіз, оның пайдасы бар ма, қандай әсері бар деген сияқты толығырақ сізден білсек. Иә, Таңқурай жайлы көп деген нәрсе айтуға болады. Таңқурай жаңағы көбінесе жаңа емдікке пайдаланып атамыз, көбінесе жаңа қысқаға жауып атамыз тосаптарды. Жаңа емдік пайдасы дегенде оның жаңағы ысық түсіру деген сияқты, одан кейін көп ауруларға жаңағы ас қазан, ішек ауруларына ішуге болады. Одан кейін жаңағы не арықтау қыздар айтып атады, например, арықтауға да болады Таңқураймен. Оның дәруменге өте бай, С дәрумені өте көп болғандықтан жаңағы таптырмас қыстың кезінде талап деп айтуға болады. Жаңағы онда айта кететіндей аспириннің орнына да пайдаланып жатады дейді. Енді бұл жерде жаңағы таза не ой жаңағы натуральный продукт дегенде таза табиғи өнім. Енді одан жаңағы вареньяларда, напитоктарда, одан кейін жаңағы бәліштерге де, пирожныйдарға да, көптеген блиндарға бәріне пайдалануға болады. Ол өте жаңағы вареньяның орнына да былай да жегеннің өзінде көптеген жаңа өте дәмді, оны жақсы көрмейтін адам жоқ деп ойлаймын. Пайдасы көп дейсіз. Пайдасы өте көп, иә. Енді жалпы тек қана Таңқурай емес, өзге де жидектер тобынан жаңағы тосап жасаудың өзіндік жолдары бар шығар, иә? Сол жайлы өзіңіз айтып берсеңіз. Енді жаңағы бұмен қатар жаңағы нені қазақшасын айтып отырмын. Иә. Айта берсеңіз болады. Қарақаттарды енді тоже жаңағы қысқы кезіне жабамыз. Олда да жаңағы дәруменге өте бай, жаңағы тоже
дәрінің орнына осы қарақатты көп айтуға болады. Көбінесе оның адамдар кебіреу енді көп таңқұрай сияқты сүйіп жейді деп айталмаймын. Бірақ енді пайдасы өте зор денсаулыққа. Соны да көбінесе жауап атамыз таңқұрайды, жаңағы қарақатты, одан кейін жай жеуге жаңағы өзіміздің абрикос деген жаңа өріктерді, алмаларды, жаңағы слива деген сияқты нәрселер жауап жатамыз. Жалпы тосаптың өзі қалай дайындалады, қалай жасалады, сол процеске тоқталып өтсек. Оны адамдар, например, жаңағы мысал ретінде екі түрлі жабуға болады. Жаңағы қайнатып жабуға болады, одан кейін жаңағы өзінің соғында өзін сақтауға да болады. Мен өзімге келгенде жаңағы көбінесе қайнатып та жабам, көп қайнатпайым. Басынамын жаңағы неге? Өзінің несіне жабамын, жаңағы таңқұрайды қантқа салып, араластырып, жаңа тоңазытқа сақтаймын. Оның үшінде енді көбінесе бұның бәрі де біледі ғой енді, үш ингредиент жаңа. Мен нетке болдым, жаңағы лимонмен, жаңағы қантпен, малина, шеуін ғана қосып жасаймыз. Көбінесе жаңағы лимон қышқылдарында қоспай, қантпен, немен ғана жасауға болады. Енді өзімнің жаңа айтып отырғаным, көбінесе жаңағы тоңазытқа сақтайым өзін ғана қантта араластырып қана. Қантпен араластырғанда жаңағы блендер дейміз, енді қалай айтсам болдым. Блендермен араластырып қоям, или жаңағы езгіштермен араластырып, бетін жаңағы контейнерлер дейміз қой, ыдыстарға, немесе жаңағы бутылкаларға жауып, холодильникте жаңа тоңазытқышта сақтауға болады. Енді оның дәрумені көп, қайнатпағаннан қарағанда, жаңағы көбінесе емдікке пайдаланамын деген адамдар солай істеген дұрыс деп ойлаймын. Яғни тосапшыстауда бір аса көп жаңағы өнімдер қоспалар қажет емес, иә? Қажет емес, иә. Жаңа қантпен де, жаңағы жидектің өзімен де жасай беруге болады дейсіз ғой, иә? Енді таңқұрайдан жасалатын түрлі бүгінде десерттер бар, иә? Тамақ түрлі тәттілерге қосып жатады. Осы жайлы өзіңіз баяндап берсеңіз. Көбінесе неде қолдануға болады? Бұл көбінесе жаңағы торттарда, тәттілерді қолданамыз. Бұны тек қана жаңағы свежи деген свежи түрімен қолданамыз. Одан кейін жаңағы пирогтарда ортасына қосамыз. Желе жасап, пирогтардың ортасына малиновый жаңағы таңқұрайдың дәмі шығады. Одан кейін көбінесе жаңа айтып отырмын, бәлішпен, құймақпен жейді. Жаңағы таңғы асқа жаңағы каша дейміз, кашқа қосып жейміз. Тамаша, енді өзіңіз тамақ пісіру кезінде жиі қолданасыз ба? Жиі қолданамыз дегенде, мен енді жаңағы бәліштерге, заказлар не болған кезде қолданамыз, торттарға қолданамыз жаңағы әшеке ретінде бетіне салғанға да дәмі де жақсы сондайдарға қолданамын. Енді қыстың кезінде жаңағы біз қатырып аламыз да, оны жаңағы қатырудың өзінде әдісі бар, жаңағы біреулер жаңағы құрғақтай кептіріп, одан кейін жаңағы контейнерлерге қағаз төсеп, одан кейін барып құрғақтай салып, бетін жауып сақтаймыз. Ол езіліп кеткен жағдайда оны уже пайдалана алмаймыз. Енді жалпы тосапқа болсын, басқа да бір өнімдерге болсын, жалпы жидекті дұрыс таңдау. Жаңа мысалы таңқұрай дейік, соның өзін дұрыс таңдау өте маңызды ма әлде қалай? Әрине маңызды. Оның жаңағы жидектер маңызды. Көбінесе бізде енді ауылды жағдайда тұратындар, өзіміз теріп, өзіміз білеміз ғой, енді қалай нетіп алу керек екен, свежи түрінде аламыз. Көбінесе жаңа базарда сатып аламыз, сол кезде таңдау көп болады бізде. Оның дәміне қарайды, оның қышқыл жаңа таңқұрайлар болады, тәтті таңқұрайлар болады, оған қант салуда соған байланысты, одан кейін жаңағы таңдаған кезде езілмеген болса, одан кейін езіліп кетсе, ол өзінің несін жаңағы соғын бәрін жоғалтып, ол дұрыс жаңағы варене шықпайды. Езілмеген болса, түрі жаңағы құрғақ болу керек. Енді сондай жағынан қарауға болады енді. Тамаша, енді өзіңізден білсек, жалпы осы аспаздық қызметке қалай келдіңіз, не себептен осы жолды таңдадыңыз, өзіңізден білсек.
Бұл таңдаған себебім, бұл мен өзі кішкентай кезімнен енді 10 жасынан дейінші сол кездерден өзім тамақ әзірлеген жақсы көретін. Енді тамақ кішкентай кезімнен жаңа 10 жасынан лағман созып, өзім илеп, өзім созып, содан басталып кеткен әртүрлі жаңа бәліштер дейміз, үйде жаңа тоқаштар пысыру, сонымен өзім өте жақсы көрем тамақ әзірлегенді. Сүйсініп, сондай бір өзім беріліп, сондай жаңа жасаған тамақты әзірлегенді өте жақсы көрем де, сондықтан өзім осы саланы таңдап кеттім. Жаңағы адамдарға жасағанда өзім сүйіп, сондай жаңағы ашекелеп, падача дейміз ғой сондайдарды. Сондықтан өзім жақсы көрем өзім кәсібімді. Енді осы аспаздық жолда жүргеніңізге қанша уақыт болып қалды қазір? Аспаздық жолында жүргенде 15 жыл болды. 15 жыл? Иә. А негізі былай енді көпте 15 жылға дейінде мен тамақпен жаңағы аспазбен өзім енді үйде туысқандарға деп әзірлеп жүретінмін. 15 жыл көлемінде болды. Тамаша, енді бұл саланың қызығы мен қиындығы десе, нені айтар едік? Да, әрине, бұл аспаздық оңай деп айтпаймын. Оны жаңа өзімде айтып отырмын ғой, таза ниетпен, адалмен, жүрегіңді салып жасау керексің. Ол өзін жақсы көрген кәсібін, өзін жақсы көрген жаңа жұмысын адам оңай. Мен өзіме оңай қиын деп айта алмаймын, бірақ енді қиын жағына келгенде жаңағы ыстықта жүресің деген сияқты сондай нәрседер. Енді әр адамға әртүрлі шығар, сүйіп келгеннен кейін ешқандай қызметті қиынсынып көрмейсіз ғой. Түсінікті, енді жалпы бүгінде қандай тағамдар көбінесе тапсырыс беріліп жатады, тағамдарға тапсырыс беріліп жатады, трендтегі жаңағы мүмкін жаңағы тосап сияқты басқа да өзге де өнімдер бар шығар? Иә, жиі тапсырыс беріледі. Жиі тапсырыста мен өзім жаңағы қызмет етемін. Неге көбінесе жаңағы тіске баса дейміз, холодный закуски, салаттар, одан кейін жаңа ыстық тағамдар. Оның ішінде жаңағы бізде жылдан жылға жаңағы салаттарымызды өзгеріп отырады, тіске басарларымызды өзгеріп отырады ғой. Оның ішінде не шықты, адамдар бәрі сол жаңағы айтамыз ғой, салаттардың ішінде хрустящий баклажаны дейміз ғой, қытырлақ, баклажанды жаңағы тапсырысқа көп береді. Жаңағы баклажанның әртүрлі ісімен береді, адамдар соны сүйіп жейді. Айта берсем енді көп енді оның бәріне. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы жиі ауысып тұра ма жаңағы талғам адамдарда? Тағам, иә, ауысып тұрады. Оны жаңағы өзіміздің неге байланысты деп отырмын ғой. Не нәрсенің бәрі жылда-жылда өзгеріп отырады. Мына жерде бізде 2-3 айда, 2 айда уже бізде рецепттеріміз өзгеріп отырады. Жаңарып отырады. Эксперименттік тағам түрлерін жасайсыздар ма жиі? Әрине, иә. Ұсынып, өзіміздің жаңағы бұл жерде жаңағы аспаз болуды адамда жаңағы қалай айтсам қазақша фантазия, адамның фантазиясы, дәм білуін, әр жаңағы ингредиент тағамдарды қосқанда қандай дәм шығады дегенін адам өзі білу керек те, соны эксперимент жаңа жасаймыз. Салатқа да, жаңа тағамдарды, ыстық тамаққа да, бәріне. Мен енді бұрынғы кезде, осыдан 2 жыл бұрын кезде жаңағы тәттілер, торттар жасайтын. Қазір бірыңғай жаңағы салат, сондай нәрселер жасаймын. Жалпы не түрткі болды жаңа тәттілерден ыстық тағамдарға, жақсыға осырларға көшу? Оның түрткі болғаны менің жаңа өзім айтып келе жатырмын, кішкентай кезімнен жаңа лағман істеп, тамақ істеп дегенде сол кезде өзім көбінесе соған жақын екенмін де, маған жаңағы ыстық тағамды или салатты или жаңа тіске басатын любой нәрсе мен жаңа тәттілерден бұрын тез бір 5 минутта любой жаңағы ойдан өзім етіп, мына мен мынау керек, үйде не бар, осы мен осыны дәмді қып шығару, тез қабылдаймын да, тез жасаймын. Сонда өзіме осы жақын деп ойлаймын. Енді бір сұрақ, жалпы аспаз үшін өзінің бір жеке қолтаңбасын, стилін қалыптастыру қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Мысалы жаңағы таңдайтындай, танымалдылыққа ие болатындай, нақты осы аспаз таңдайын деп жаңағы адамның таңдауына түсу үшін енді көбінесе аспаздар өздерінің жеке қолтаңбасын, яғни стилін қалыптастырады, яғни оның тағамына қарап осы аспаздікі деп білетіндей. Бұл қаншалықты маңызды деп ойлайсыз?
Улярини, маңызды бізде енді аспаз көп сой қазір негізі аспаз көп біз әркім өзіміздің ерекшелігімізбен таныламыз. Жаңағы клиенттер дейміз ғой, мынау мынакісінікі, мынау мынакісінікі деген сияқты. Менің өзімнің таңымнан жаңағы басынан соус жағынан, жаңа салаттардың соусы, тіске басарлардың соустары жағынан. Сонымен етемін. Ерекшелігіңіз деп айтқанда. Бүгінде енді мерекелік шараларда, той-думандарда жиесізді арнайы шақыртып, дастархан жайуға көмектескенде, тамақтарды әзірлеуге кезінде өзіңіз шақырып жатады, ұсынып жатады. Сондай кезде тапсырыс жағынан, сұраныш жағынан өзіндік жүкте артылатын шығар аспазға дейін. Иә, әрине, біз жаңағы, мен әр жаңағы тапсырыс берген кезде әр клиенттің өзінің есімен шығамыз. Ол кісіге мен түсініп отырамын, сіздің сұраңыз өзімнің жаңағы тағамдарының, например, жаңа мысал ретінде 100 түрлі, 150 түрлі салатым бар. Соның өзіңіз таңдайсыз. Жаңа тіске басарларым бар, осыншама түрі өзіңіз таңдайсыз. Сол арқылы жаңа калькуляциясын жасап беремін сол кісіге. Оны мен услуга негізгі жағдайда өзімнің жаңа цех столовыйда дайындап, әзірлеп, тарелкаларына сразу дайындап, апарып, столына жаңағы сервировкасын бірақ жасап берем. Көбінесе адамдарға ұнайды, үйде жасамай қойған деген сияқты жаңағы жаздың уақытында үйісіп кетеді дегенде, ол кісерге өте ыңғайлы, өзімнен дайындайын бәрін, әкеп береді, соны апарып, жаңағы столын жайып береміз. Енді клиенттердің бәрі риза, енді осыған Аллаға шүкір деп айтам, сол. Енді біз жаңа тойдардың бәрін құдалықта, туған күнде, бәрі тойда жүреміз ғой негізі. Енді өзіңізден білсек, сіздің сүйікті тағамыңыз қандай? Енді адамдарға әрқашан дәмді тағамдар әзірлеуге, әрқашан дайынсыз, ұсынып жатасыз, енді өзіңізден білсек, сіздің сүйікті тағамыңыз қандай? Менің сүйікті тамағым менде тойларға көп қойыла бермейді. Мен жаңа палау дейміз. Палауды өзім сүйіп жасаймын, жаңағы сондықтан оны тойларда да көп қоймайды, енді жаңа қатындарда неде заказ беріп жатқанда жақсы жасаймын палау. Мен енді көбінесе адамдар жаңағы тапсырыс беретіні өздеріңізге лайықты жаңағы еттер, мариновкада, енді оның бәрін айтып өсім көп енді. Енді қазақтар үйрен оған ет мол болса, етпен ғана. Ол етті де енді жай суға пысыратын емес, көбінесе жаңағы айтып отырмын ғой, бана соус деп мариновка соған байланысты. Тамаша. Енді осыған дейін біз айтып жаттық қой жаңағы жеке қолтаңбасын қалдыру дедік, аспаздық дедік, одан бөлек жаңағы өзіңіздің тағамдарыңыз дедік, жақсы сүйікті тағамыңыз деп айтып жатырмыз. Жалпы бүгінде аспаздық іске деген сұраныс қандай, жалпы аспаз болам дейтіндер көп пе, жаңағы бұл саланың дамуы қандай қаламыз бойынша? Аспаздыққа өте көп сұраныстар бар, өзіме де келіп жаңағы мастер-класс дейміз ғой, өзімде де алда жаңағы жастарды үйретсем, или жаңағы көп балалы жаңағы аналар бар, сол кісілерге осылай өзім бір не шығарсам, үйретсем, жаңағы нөлден бастап дейміз ғой, қашыдан бастап, ары қарай жаңағы үлкен тойда атқаралатындай болса, мен өзімнің білгенімді басқа мен бөлісіп, ол да осындай ақша таба алса екен деймін. Бұл жерде ерінбеген адам, ниеті бар адам жақсы табыс табуға болады. Енді бүгінде жеке кәсіп ретінде қызмет істейсіз, жалпы әлеуметтік желіні қолданасыз ба, жаңағы тапсырыс алуға, қабылдауға, өзіңіздің тағамдарыңызды ұсынуға? Енді бүгінде бұл көптеген салада әлеуметтік желінің көмегі зор, енді өзіңіз қаншалықты белсендісіз бұл бағытта? Иә, мен енді ол жағынан айта алмаймын, мен ондай инстаграмым бар, бірақ жүргізбеймін де оны, бірақ кісілер өздері қарап тауып алады да, енді мен көп нәрсені сала бермеймін, енді ол жағынан жоқпын, шынымды айтсам, сол жағын жұмыс істесем ба деймін, енді ол жағымен қазір бізде тауып, ол өте үлкен жаңағы реклама ғой негізі, а менде бір-бірінен сұрап, осылай біліп-біліп, осы кісінің тамағы жақсы деп бір-біріне ұсынып, солай мен жұмыс істеймін, күнделікті заказым солай, а если жаңағы әлеуметтік жүйенде жұмыс істесем, өте керемет болар еді. Енді жалпы мейрам күндері
тапсырыс асып кететін шығар, иә? Әрине. Бір үлгермей қалып жататын, сондай уақыттар болып тұра ма өзің кезде? Болып тұрады, болып тұрады ондай да. Біз қандай жағдайда болса да, например, күніне мен осыншама заказ келсе, алып алсақ, уже ол адамдық осы сағатта, осы минутта дайын қылуға не жаңағы әзірміз де, дайындап береміз. Бір адамдықын кешіктіріп көрген жоқпыз. Қай мезгілде тапсырыс көп түседі көбінесе? Әлде жылдың 12 айында да әрқашында бірдей ме? Бірдей емес, әрине, жаз мезгілінде ғой, жаз мезгілінде той көп қой жазда. Той көп, мереке көп, шаралар көп. Мерекелі кештер көп, солған тапсырыс беру жүреді көп еді. Енді сол уақытта ең белсенді қызу жұмыс сол кезде шығар, иә? Иә, қызу жұмыс сол кезде. Ал қысын кезінде де жаңағы тапсырыстар, иә, тапсырыстар көп болып жатады, жаңағы туған күндерде болып жатады. Оның ол кезде демалыстар болып жатқан кезде біз өзіміздің жаңағы рецепттермен айналысамыз. Осылай сондай мәселелермен айналысамыз. Осы қалай болады екен, мынау қалай болады екен деп сол өзімнің үйреткен бірнеше жаңа аспаздарым бар, бірақ жұмыс істеп кеткен ол кісілер, бірақ жаңа ресторанда сондайда жұмыс істеп кеткен кісілер, мен сияқты бүйтіп кеткен жоқ. Сөйтіп үйреткім келеді адамдарды. Негізі жастар болса, жаңа айтып отырмын, қайталап айтып отырмын, жастарды үйретіп, осылай табысқа барса деймін. Енді чем жаңағы андай жұмыстар істегенше кейбіреуімізде біліміз артамай оқи алмай қалып жатамыз, оның қасында аспаз болып үлкен дәрежеге жетуге болады деймін. Керемет. Енді айтып жатсыз ғой, жаңағы жастарды үйретсем деп, өзіңіз жалпы қаншалықты жиі біліктілігіңізді арттырып тұрасыз? Біліктілігіңізді арттырып тұрасыз, жаңағы жалпы аспаз үшін даму үстінде болу әрқашанда бір ізденіп білім іздеу қаншалықты маңызды? Маған өте маңызды. Мен жаңа үйретсем, мен де жаңартып тұрым керек, мен де елге барып тұрым керек. Жаңағы барып тұрамын, оқударға барып тұрамын, Ташкентке барамын, Шымкентке, енді жаңағы Ресей халқына сол жаққа барып та оқып, ары қарай мен жан жақты білім керекті, әр жердің несін өзімді білімді арттырып тұрамын. Тамаша, жаңа айтып өттіңіз, тағамдар арнайы соус жасаймын деп. Өзіңізден білсек, бұл соус жасаудың құпиясымен бөлсеңіз, көбі жаңағы тағамның дәмін арттыратын, тағамның дәмін келтіретін осы соустар ғой. Тоқтала кетсек. Соустарда енді оны әр қайсына тоқталамаймын, жаңағы салаттардың жаңағы майонезбен дейміз, ол майонезді құр майонез қоспаймыз, жаңағы оның ішіне не қосу керек, жаңағы майонезсіз одан кейін соустар өте көп қой. Енді соустар оның қазіне тоқтала алатындай, енді тәттімен жасасақ ішіне мед қосамыз, оливки қосамыз деген сияқты, оның ішіне жаңа кисло сладкий, мен қазір көп кисло сладкийді былай да сатып жатады, қолдан да жасаймыз кисло сладкий соусты. Сондай енді көп, енді соустарды айта берсем, әртүрлі салаттың әртүрлі дәміне қарай, ингредиентіне қарай қосамыз. Енді айтып жатады, иә, табиғи өнімдерді пайдалануға тырысамыз деп. Иә, көбінесе аспазшылар, енді өзіңізден білсек, табиғи өнімді жаңағы тағамның дәмін келтіру үшін қосып жатады, иә, табиғи өнімдерді қолданып жатады. Иә, табиғи өнімді қазіргі кезде көп қолданады адамдар. Адамдар дегенде өзімізде қазіргі кезде жаңағы диета дейміз, ПП деп жатамыз. Соның жағынан қарағанда жаңағы калорийность азырақ, сондай тағамдарды қолданып сұрайтын адамдар да бар бізге, осындай болса деп, соған қарай біз жасап береміз. Яғни сұранысқа байланысты да жұмыс жасаймыз. Иә, сұранысқа да байланысты, иә. Енді бүгінде көбінесе арықтауды қажет ететін, иә, мысалы көбінесе арықтағысы келетін жандар үшін белгілі бір тамақ режимі болады, иә. Ондай бағыттағы тамақтарды да әзірлейтін шығарсыздар? Ондай бағытта тамақтарды әлі де бізде жоспарда тұр, әлі әзірлеген жоқпыз. Негізі сұраныс көп, әлі әзірлемедік. Сұраныс бар, иә. Негізі бұл бағытта да дамытуға болады дейсіз ғой? Иә, иә. Бұл бағытта да дамытып жатқанда бар бізде Семейде. Жаңағы көбінесе адамдар жұмыста болады, жаңағы осындай өнімнен жаңағы әкеп әзірлеп үйіне жіберіп тапсырыспен сол дайын тағамдар, дайын
көбінесе енді жұмыста боламыз да, ондай тамақты біз аласа бүйде не нәрсені жей алмаймыз, уже ана диеталық тамақты жейміз де, сондықтан ондайды бізде көп тамаған жоқ, бар семейде өзімізде. Керемет, енді өзіңіздің алдағы уақытта жоспарларыңызды бөлісіп өтсеңіз, қандай арман мақсаттарды алға қойып отырсыз? Мақсатым жаңағы менің жаңа өзіңіз айтып кеткендей, әлеуметтік желіні жүргізу керек. Жаңа әлеуметтік желіде жаңа көп бар ғой, енді оның бәрін жүргізсек. Негізі өзімде жаңа көбінесе блогерлар, блогер болудың да өзіңе де байланысты, өзің де блогер болуға болады. Әртүрлі тағамдарды көрсетіп күнде шығуға да болады ғой. Сол бізде ана қол тимейді, еле бір жаңа ертең деп жүріп қаламыз ба? Сондықтан не нәрсені тәуекел деп ертеңге қалдырмай бастап кеткен дұрыс деймін. Сонгі мен жоспарым сол әлеуметтік, одан кейін жаңа мастер-класс дейміз. Үлкен қыз-келіншектерді сұрап жатыр, сұраныста. Оның бәрін мен жай ғана етпеймін, оның бәріне жаңа кухняң, ас үйің жаңағы бәрі сай болу керек. Жаңа плита, тоқаш пісіретін, ана пісіретін түгелі, газ плита деген түгелі бәрі сол жоспарда, соның бәрін етіп үйресем деймін. Жаңа ауылда адамдар, например, бізде қалада бар дейміз, аспазда, ауылдағы аспаздар жай өзінің несімен ғана жасай береді, ауылдағыларда сұраныс көп. Соны үйресем деймін, содан кейін жаңа болашақта оқушылар шығарсам, өзімнің бір студиямды ашсам деген. Шәкірттерім болса, иә. Керемет, сәттілік тілейміз әрине бұл бағыттар. Рима ханым, енді өзіңізді тамашалап отырған көрерменге жүрек жар тілегіңіз, сізге лебізіңіз болса, немесе жақындарыңызға сәлем жолдап қойсаңыз болады. Мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Жақсы, мен енді сіздерге Семей телеарна каналына бүгінгі қонақ ретінде құрметтеп шақырып отырғандарыңызға үлкен рахмет. Сіздерге де бұл еңбектеріңіз жемісті болып, алға жүре беріңіздер деймін. Одан кейін көріп отырған көрермендерге де үлкен сәлемді жолдаймын. Бәрі де денім сау болсын, әрине ниетіміз дұрыс болсын, адал жүрсек, адал ас ішсек дегенде, сондықтан өзімнің клиенттеріме дейін рахметімді айтамын. Енді бәріміз, халқымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын, деніміз сау болсын, бәрі керек осы. Тамаша. Көп көп рахмет, өзіңізге де алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, берген сұхбатыңызға, тамаша ақпаратпен бөлістіңіз, енді біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деген үміттеміз. Алдағы уақытта жаңа өзіңіз айтып өткен мақсаттарыңыз орындалсын, тек қана сәттілік тілейміз. Амин. Рахмет. Иә, қымбат көрермен, хабарымызды жалғастырайық. Дәл қазір өздеріңізге бейнеклеп ұсынуымыз келеді. Әуезді ән тыңдайық. Әуенді үзілістен кейін әрине хабарымыз жалғастыратын боламыз. Семей телеарнасы қосулы болсын. Иә, қадірлі көрермен, тікелей эфирдеміз. Хабарымызды одан әрі жалғастыра, кезекті тақырыбымызбен таныстырып өтсек, түркі әлемі көз тіккен көшпенділер ойыны. Осы тақырып аясында студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымызбен сұхбат жүргізбекпіз. Олай болса, студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымызда бар, таныс болыңыздар. Жарас Исаханов, Абай облысының тоғызқұмалақтан аға жаттықтырушысы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Енді өзіңізге алғашқы сауалымызды қойсақ, жалпы бүкілі түркі елі көз тіккен байрақты көшпенділер ойыны өткізіледі бұйыртса. Енді осы бағыттағы үлкен додаға дайындық қалай жүргізіліп жатыр, өзіңіз білуімізше төрешілік қызметте атқарады екенсіз. Толығырақ тоқтала кетсек. Енді бұл көшпенділер ойыны 5-ші рет өткізіліп жатыр. Басында қырғыз бауырларымыз осын бастаған, одан кейін өткен жолы 4-ші ол Түркияда өтті. Енді биыл Қазақстан байрағын алып отыр. Енді дайындық болып жатыр. Енді басқа түрлерді айтпағанда тоғызқұмалаққа тоқталсаң, мына тоғызқұмалақтан бізде 30 мемлекеттен артық қатысушы болады деген үміттеміз. Енді өткізетін жер де дайын болды. Бізде Думан деген қонақ үй Астанада сол жерде тұрады. Меймандар сол жерде ойнайды, сонасында конференция залы бар екен, сол жерде ойнаймыз. Енді зияткерлік ойындарда тоғызқұмалаққа ұқсас
Түркиядан шыққан манкала ойынды қосып шөйтеді, және Африка елдерінде овари деген ойын. Олар бәрі енді түбі бір. Біз енді кішкен күрделі тоғыздан болса, манкала алты ұядан тұрады, овари енді алты ұя, бірақ төрт тастан ойналады. Енді күрделісі осы тоғыз мала болып тамаша. Енді сұраныс қалай? Қатысушылар тіркеліп жатқан шығар, иә? Иә. Енді Европа елдері қазір мына тоғыз мыңға зияткерлік ойынды жақсы қабылдап, мынаны енді шахматтан кем емес деген ойда мына Европа елдері жақсы дамып, мына Испания, Польша, Венгрия, Чехия сияқты ел мемлекеттерден келеді. Енді Азия мемлекеттері де енді көп болады. Енді осы жақын арын айтпай, оңтүстік Америкада, Колумбия елінде Оскар Фагарта деген азаматты осыны жақсы көріп, сүйіп, сенімен өзі таратып жатыр. Қазір Мексика, Бразилия, сонда оңтүстік Америка елдерін әкелетін болып жүр. Онда төрт мемлекет келеді оңтүстік Америкадан. Енді алда уақытта осы тоғызқұмалақтың өзіңіз төрелігі өтесіз, иә? Ал осы төрелік қызмет жайлы тоқталып өтсеңіз толығырақ. Жауапкершілік те артылатын шығар. Енді төрелік ету, мысалы Қазақстан чемпионаты кішкене жеңілдеу болады. Өйткені онда облыс чемпионаттары өтеді, республика чемпионаттары балалар уже соған дайын. Енді шетелдік мемлекеттер кейде енді бәрі ағылшын біледі деп айтпаймын, кім испанша сөйлейді, кім тіл жағынан да өз тілінде сөйлеп жатады, иә. Бізде волонтерлер болады, аударып отырады. Кейде тәртіпті дұрыс жүрмейді. Енді кейде шатасады ойын ішінде. Енді ғана, бірақ сонда да солармен әрбір екі тақтаға бір төреші болады бізде. Өзім бас хатшылықты жасаймын, тоғызқұмалақ ойынды тоғызқұмалаққа жауапты болып тұрмын. Енді бұл әлем чемпионаттарын біз өткізгенбіз, сонда кішкене тәжірибеміз бар. Енді алдын ала қателіктерін түсіріп, кімде істейтін қателіктерді алдын ала айтып отырамыз. Енді абыроймен өткіземіз деп ойлаймын. Енді иә, әрине, сәттілік. Енді білуімізше Қазақстан чемпионатына өзіңіздің шәкірттеріңізді дайындадыңыз, иә? Осы бағытта үлкен чемпионатта додаға қатысқан шәкірттеріңіз болды. Осы жайлы тоқтала кетсек, чемпионаттың чемпионатқа көп шәкірттеріңіз бой көрсетті, иә, қатысты. Осы жайлы толығырақ тоқтала кетсек. Енді бізде чемпионат деген жасөспірімдер чемпионаты бар, жастар чемпионаты және ересектер. Онымен қоса ардагерлер чемпионаты. Енді осы үш чемпионат өтті ересектер арасында, онда алған сілеріміз қараша айында Стамбул қаласы Түркияда сонда әлем чемпионат болды, соған жолдама ұтып алды. Біз енді бір қызымыз ғана оған өтті, ол Исахан Аяна. Өзі бұрыннан да жақсы ойын көрсетіп жатыр. Жасөспірімдер арасында әлем чемпионат болды, енді қазір ересектер арасында сол әлем чемпионатына қатысады. Жақсы, сұхбатымызды үзе тұрайық, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, өздеріңізге кезекті бейнематериалымыз ұсынғымыз келеді. Күллі түркі жұртшылығы асыға күткен 5-ші көшпенділер ойындарына спортшылар қызу дайындалып жатыр. Енді спорт түрлері өте көп, соның ішінде садақ атуға тоқталғымыз келіп отыр. Әріптесіміз садақ атушылармен сұхбаттасып қайтқаннан кейін бірге тамашалай, кейін хабарымызды жалғастыратын боламыз. Жәнібек Құлмырзаев садақ атудан спорт шебері және ел чемпионы. Талай бәсекеде топ жарған мерген кезекті додаға дайындалып жатыр. Жерлестерімнің үмітін ақтап, елімнің атын шығару басты мақсатым, дейді ол. Дүниежүзілік болғаннан кейін Қазақстан намысы, ел тұрған өзін сезініп тұрамыз. Өте үлкен жүк ол. Туымызды көкке желбіретіп, бірінші мақсатымыз, мысалы, сондықтан өмірлігіміз алдын артымызда ел тұр деп сол жауапкершілікпен қатты дайындық үстіндеміз. Негізі өзіңіз бағана айтып өткендей, айына 12 күн. Ал Мақсат Әбдікеримовтің садақ атумен айналысқанына 10 жылға жуықтаған. Спортшы жауапты сәтте намысты қолдан бермейтіндігін жеткізді. Мемлекетіміздің бізге жүктеген көшпенділер ойында намысымызды қорғап, жалпы көктемімізді желбіретіп,
Соған барынша жұмыс жасап жатырмыз және қолдаулар жан-жақтан өте жақсы болып жатыр. Үмітін ақтау үшін үлкен жауапкершілікпен кірісіп жатырмыз, Құдай қаласа. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары еліміздің өнері мен спортын әйгілейтін бірегей жоба. Сайыста сайдың тасында іріктелгендер ғана сынға түсетіні белгілі. Сындарлы сәттен сүрінбей өткен қосмергенге артылар жүгі ауыр. Екі жігіт осы қазіргі таңда іріктеліп тұр. Осы алты спортшының екеуі, енді бұл айтсақ, 100% команда болса, 30% ішінде қалыс отырды. Сондықтан өте үміт артамыз бұл жігіттерге де. Енді еңбек қой тек қана, еңбектің арқасында жеңіске жетеді, енді жарыс көрсетеді бәрін. Үлкен сенімдеміз, тағы басқа тыңғылықты дайындалып отыр бұл жігіттер. Қазақстан құрамасы осы байқауда алдыңғы қатардан көрінуге үмітті. Оған садақшылардың қосар үлесі көп. Ауқымды жарысқа Шымкент қаласынан 14 спортшы қатысады. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Енді біздің қозғап отырған тақырыбымыз түркі әлемі көз тіккен көшпенділер ойыны. Осы тақырып көлемінде студиямызда Жарас Исаханов, Абай облысының тоғызқұмақтан аға жаттықтырушысы. Енді өзіңізге кезекті сауалымызды қойсақ, және айтып өттік, тоғызқұмақтан, ұлттық ойынымыздан Қазақстан чемпионаты өтті деп. Осы чемпионаттан жеңімпаз болған жастарды үлкен жолдама алды, осы жайлы баяндап берсеңіз. Енді бізде жолдаманы Қазақстан Республикасы бірінші екінші орын алғандар. Мысалы, биыл жастар арасында Исахан Аяна бірінші орын алып, Асимханова Малика деген қызымыз екінші орын алып, 42 айында Румынияның Констанца қаласында 19 жасқа дейінгі әлем кубогы өтеді. Соған бұйырса барайық деп жатырмыз, соған дайындалып қойып жатырмыз. Сонымен қатар жастар арасында бізде Алиханова Кавшар, өзіміздің Ақсуат ауданынан және медицина университетінен Оралбек Варужан үшінші орын алды. Енді олар енді жолдама қалмаған жоқ, бірақ сонда да бізге жүлдемізге алып келді, жүлделі орындар алып келді Абай облысы. Одан кейін Талдықорған да өтті жасөспірімдер чемпионаты. Онда енді Берқанов Ердос деген баламыз 27 мектептің екі түрден, классика және рапид түрінен чемпион атанды. Бізде енді толмақта үш түрінен өтеді: классика, рапид және блиц, шапшан ойын. Тағы бір қызымыз Мамкемен Сәлима, ол үш түрінен де жүлде алды. Екі қола бір күміс әкелді. Ол 49 мектепте оқиды және 11 мектеп оқушысы Серік Вайзери, ол енді жылда бізге орын әкеліп отыр. Енді жаңа үш түріне тоқталып отырсыз, классикалық түрі, рапид және блиц, айырмашылықтарына тоқталып түсіндіріп өтсеңіз. Классика түрінде әрбір ойыншыға 1,5 сағат уақыт беріледі. Мұнда енді классика түрі деген сын сол мықты, асықпа, ойланып бәрін жүрсе. Енді рапид түрі кішкене аз да уақыт береді, әрбір ойыншыға 20 минуттан береді. А блиц, шапшан ойын, ол мүлде 7 минут қана уақыт береді. Қазір кезде енді өзгертіліп жатыр, 5 минут қосу 2 секунд әрбір жүріске. Оған енді одан да азайтады, ол уақытын енді. Шапшаң керек. Жүрістерді кейбір балалар қазір 3 құмалықты 3 ұяға шашатындай соңғы дәрежеге жетіп жатыр. Ойлауды тез-тез ету керек. Көргенде жүресің. Енді көшпенділер ойынында тоғызқұмалықтың қандай ерекшеліктерге мән бермек? Осы жайлы тоқтала кетсек. Енді онда классика түрінен өтеді, асықпай ойнайды. Енді сын айтсам, Қазақстан толтымақтан енді мықты болып саналады, бірақ Қырғызстан енді өкше басып жатырды, кейде жүлделі орындарға көбінесе осы қырғыз бауырларын өзбеніп таласамыз. Сонымен қосам, Монголия елінен енді онда Баян-Өлгі деген елді мекен бар, онда қатықтап тұрады, олар да жақсы дамытып жатыр, тоғызқұмалақты көтеріп жатыр, олар да енді жүлделі орынға. Және де айтып, колумбиялықтар, биыл Оскар Фагардин деген ересектер арасында өзі үшінші орын алса, былтыр 42-ті Алматы қаласында өткен әлем чемпионатында екі оқушысы да жүлделі орынға ілініпті. Қарқын
там кельзятыр сожақты деп ой. Ал енді еліміздің жастары қаншалықты жиі осы тоғызқұмалақ пен айналысып жатыр? Сұраныс қалай? Иә, сұраныс қалай? Айналысам дейтіндер көп пе бүгінде? Бүгінгі таңда 10 мыңнан артық ойыншы бар Қазақстан бойынша. Кейбір жарыстарға, мысалы айтамын, жасөспірімдер Талдықорғанның болды 400-ге ойыншы қатысты. Енді рас керек, біздің кезімізде енді біз жас болғанда ондай жарыстар болмайтын. Енді 15-20 кісі жиналса, соған риза болатынбыз. Қазір таңда енді 100-ден. Биыл тағы да жастар чемпионаты Өскеменде өтті, онда 350 ойыншы қатысты. Солай-солай енді көбейіп жатыр. Жыл сайын көбейіп жатыр. Жыл сайын көбейіп жатыр. Тамаша, енді осы таяуда Ыстықкөлге барып келіпсіздер, иә? Барып келдік. Тоқтала кетсек. Енді және айтып жатырмын, 42 айында әлем кубогы болады. Енді бұл онда тек Қазақстан емес, сол басқа елдерден қатысады. Енді және де айттым, ең бірінші конкурент ол қырғыз мемлекеті. Солардың ойындарымен, солардың енді нәтиже өте жақсы болды. Жүлдері орынды алдық, тағы да басқа енді осыған. Және оларда кішкене бізде өзгершілік бар. Қырғыздардың атауы тоғыз қорғол. Енді тақтасында кішкене өзгерістер бар да, біз қысқасы мына ойыншының қазаны қарама-қарсақта тұрса, қырғыздарда қазан өз жағында болады. Сонда кейде шатасып кететін де жағдайлар болып тұрды. Ну, соның бәрін кішкене өтсін деп, соған тәжірибе етіп, және жылда олар дәстүрлі өткізіп жатыр осы жарысты. Қазақстаннан да бірталай облыстардан барды. Бізде барып, соған үлкен дайындық болды деп ойлаймын. Яғни бір ойын болғанымен әр елдің өзінің ерекшелігі, жаңағы өзгешелігі болуы мүмкін ғой. Иә. Ойында енді дебют дейміз, бастама, ойын бастамасын дебют деп аталады. Біз енді Қазақстанда мысалы 7-9 қайтаратын ойын жақсы дамыса, қырғыздар қазір керісінше 7-7 қайтарып, немесе 4-тен бастап, сондай кішкене ойын бастамалы өзгеріп тұрады. Сол бір жағынан жақсы да, кішкене бір ойынға енді ойын ойнаған кішкене жатталып қалады, амында кішкене жан жақты болу керек, жан жақты ойлап, жан жақты қарастыру керек. Сондай жағынан пайда болды. Тамаша, енді ойынның негізгі ерекшеліктерімен таныстыра кетсек. Ережесімен. Мұнда енді қалай мына шахматты біз білеміз бәріміз, сол Үндістаннан шықты дейді. Оны қай жақтан білеміз? Әрбір ойын стратегия көрсетеді, ол соғысты көрсетеді. Мысалы, онда басқаратын өзінің король, қасында ферзі, уәзірі бар. Және оларда жаяу әскер тұр, ол алдыңғы шепте. Сосын, ана, суда жүресін қайық әскері деймін, лайя, екі жақта. Оларда бар, пәлі әскері бар, атты әскері бар. Бұл енді Үндістанның соғысына байланысты, олар сондай әскермен аттанады, қарсыласты жеңуге келеді. Енді қазақтарда көбінесе осы атпен шабатын бір жақпен, атпен ғана жүріп. Егер мысалы біз мына жақтан шабуылдап жатсақ, қарсылас айналып келіп мына жақтан шабуылдап кетуі мүмкін. Осы стратегия тоғызқұмалақ ойынды көрсетіп жатыр. Енді көшпенділер ойыны екен осыдан білуге болады. Яғни соғыс стратегиясы. Енді алсақ, ойын кез келген ойын басында жеребе бойынша бастаушы және қосаушы анықталады. Бастаушы бірінші жүреді. Бастаушы жүргенде кез келген отаудан бастап, бәр отаудағы құмалақтарды алады да сағат тіліне қарсы бір-бірден таратады. Жүріс деп ең соңғы құмалақ қайсына түседі, жүріс аяқталады. Сол жақта егер ол қарсылас жағына түссе және қарсылас жағында отаудағы жүп болса, онда ол өзінің қазанына ұтып алады осы. Бұл, мысалы, ең бірінші жүріс жасау, тасты қалай ұту көрсеттім. Және енді осы жерде қарсылас кез келген отаудан қайтарылады. Мысалы, 5-пен, 7-мен, 9-мен қайтарып жүреді. Және сол сақта енді алтын аламында есептеу. Балаларды, енді тоғызқұмалақ ойнайтын балалар көбінесе қазір жақсы
білім көрсетеді, алты медальға көп бітіріп жатыр. Және өйткені осын оқыса, кішкене математикаға жүйрік болады. Озы ойлы жастар болады дейсіз ғой. Дұрыс шешім қабылдау, дұрыс ойлау бәрін осы үйретеді. Және сабырлыққа, өйткені біраз ойламасам, онда ойнаудың қажеті жоқ. Сондықтан адам ойлы болып өседі. Иә, әрине, бұл интеллектуалды ойын болғаннан кейін жаңағы ойнаушының жаңағы баланың деген жаңағы ойлау қабілетіне, зеректігіне, әрі қарай деген жаңағы интеллектуалды дамуына өзіндік әсерін береді ғой. Сонымен есептеуде. Есептеу үшінде, иә. Есептеу. Сол есі болсын, кішкентай балаларға басқа түрі бар, бестемси деп аталады. Онда кішкене детсаттардың санау да жеңіл, тасты көп, кішкене күрделі болады енді. 5-6 жасар балаларға кішкене күрделі. Сондықтан олар үйреткенде бестемси деген ойынымыз бар. Тамаша, енді жасөспірімдердің арасында тоғызқұмалақтан жарыс қаншалықты жиі өткізіледі? Бұл бағыттағы жұмыстар жүргізіліп жатыр ма? Жасөспірімдер бізде жылына екі жарысымыз бар, ол республикалық. Біреуі жекелей, екіншісі командалық. Командалық жарыс биыл бізде Семей қаласында өтеді, қараша айының 1-8 аралығында. Енді оғында да 300-ден астам ойыншы келеді деп үміттенеміз. Сонда жоспар бар, иә? Жекелей чемпионат Талдықорған қаласында өтті, және жеңімпаздар сіздерге айтып кеткен. Енді дайындық, балалармен дайындық жүргізіле ме, жалпы олармен жаңағы арнайы уақыт бөліп осы өздері жаттығып, жаңағы жарыс алды бір жаңағы пысықтау жұмыстарын жүргізе ме, сол жағын айтып өтсеңіз. Енді балаға мына сүйіспеншілік таныту керек. Егер кішкене көрсетіп, қызықтырып жүрсін, бала осын толымақты ешқашан тастамайды. Енді бірте-бірте балаларды үйретеміз. Жақсы деңгейге жеткізген соң балалар өзі бір-бірімен араласып, бір-бірімен үйренгенде жақсы көреді. Ұнатамын. Өйткені кейде үлкен кісі айтқанда бала қорқып тұра ма, түсін дейді, түсінбей қалады. Өздері ойнағанда олар бір-бірін жақсы, бір-бірімен ақылдасып, қателіктерінде көрсетеді, бір-біріне айтып отырады. Сондықтан әрбір жарысқа қатысқанда бұл мысалы бір айдың тренировкасынан артық бала біліп кетеді ғой деймін. Үлкен тәжірибе дейсіз ғой. Үлкен тәжірибе болады. Сондай өзіндік дайындық болмаса, енді біз айтқанын ол қайта-қайта сол келе бермейді жағдай. Әрбір бала өзіндік дайындық жасау керек. Ол енді кішкене шеберлігі жоғарғанысын. Ал бас кезінде енді оларға жүрістерді үйретіп, қалай пайдалы жүрістер болсын, отуға мүмкіншілік жасайтын жүрістерді көрсетіп отырамыз. Кішкене есейгенде бала өз бетімен дайындалғанды. Және кім дайындалмаса, ол ертең ешқандай жеңіске жетпейді. Сондықтан бала өзіндік дайындық мол болу керек деп ойлаймын. Енді тоғызқұмалақтан жүлдегер, жеңімпаз болу үшін белгілі бір тактикаларды қолданған дұрыс шығар, Абзал. Бұл бағытта қандай жұмыстар жүргізген дұрыс деп есептейсіз? Енді әрбір жарыстан кейін біз жеңімпаздар болады ғой, жүлделі орындар алғандар, солардың ойын талдаймыз. Қайсы неге ол бала мысалы екі бірдей екеуде спорт шебер болса, бірақ ана зерек болып кетеді, соны ұтып кетеді, иә. Кейде ана жаңашылдық танытады, мысалы дебютке бір өзгерістер енгізіп қояды, сен қарсылас дайын болмасын деп. Немесе бұрын ойнаған ескі ойындарды да қос қойғаны болады. Кейде қазір ойын тактикасы жаңарған соң біз ескі ойындар кішкене онша мән бермейміз. Кейбіреулерді қарасам, соны қайта алып шығады. Сол жерде жасаған қателіктерді ол түзетіп қояды да, сондай сезімде болады. Тактикалық кімнің бағыты дұрыс болады ойлау, сол жеңімпаз болады дейсіз ғой, иә? Енді бізде бастаушы жақ көбінесе шабуылмен ойнайды. Шабуылға қоспаушы көбінесе қорғаныста отырады. Бірақ енді көбінесе мұнысы шабуылдайтын жақ жеңіске жетеді. Сонда енді бір тактика бар. Қорғаушы да енді жақсы қорғанса, ол ошақ дейді. Яғни енді жаңағы бастаушының да жеңіске деген
жаңа шабуылының арқасында бір жеңіске жетіп кетуі мүмкін дейсіз ғой, жаңа мүмкіндігі жоғары кетуі мүмкін. Көбінесе, көп жағдайда осы бастаушы жеңіске жетеді, өйткені ол шабуылдап тұрады. Қосаушы енді қайталап отырған соң кірісі қорғаныста отырады қосаушы. Тамаша, жарысымызда енді өзіңізді тамашалап отырған көрерменге жүрек жар тілегіңізді білдіріп қойсаңыз, сізгелейіңіз, мүмкін жақындарыңызға сәлем жолдайтын шығарсыз, иә. Мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Құрметті көрермен, енді айтарым, біздің ұлттық мұра, мың жылда келе жатқан Абай атамыз ойнады, Мұхтар өзіміз жалғастырды, Абайдың енді ұрпақтары көп ойнады. Енді осы ойынды біз ата-бабалардан қалғансын, біз келесі ұрпаққа қалдырсақ, көбейтсек деп тұрмыз. Балаларыңызды толтырмақ үйірмесіне жазыңыздар. Бұл енді еркін балаңыз есепке жүйрік болады, ойлау қабілеті жеңіске дұрыс шешім қабылдауға бәріне көмектесіп отырады. Енді қазір біздің Семей қаласында ұлттық және аспорт түрлері спорттық клуб бар. Енді ол кісі сол мекеме бізді жақсы демеп жүреді, көмектесіп отырады. Сол қалада қазір сол жерде ғана толмақ үйірмесі бар. Соған кеп балалар жазыңыздар. Енді тыңдағандарыңызға бәріңізге рахмет. Тамаша. Керемет, өзіңізге де көп-көп рахмет, алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, берген сөз сұхбатыңызға, жаңа тоғызқұмалақ ойынының бір жаңа қыр-сырымен таныстырып жатсыз. Керемет. Енді алдағы уақытта тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Иә, қадірлі көрермен, хабарымызды жалғастырайық. Енді осыған дейін айтып өткендей, Елге сәлем хабарының ұжымы әрқашанда көңіл күйлеріңіздің көтеріңкі болуына өз септігін тигізуге тырысады. Сондықтан бейнебаян тамашаласақ, әуезді ән тыңдайық, кейін екінші сағатта өздеріңізге қайта ораламыз. Семей телеарнасы қосулы болсын. Баршаңызға қайырлы күн, қымбатты көрермен, біз хабарымыздың екінші сағатын бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік, студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Армысыз көрермен, жұма жарқын жүздесулер мен жақсылықтарға толы болсын деген тілегіміз бар. Сонымен қоса 16 тамызға арналған атаулы күндер айдарын назарларыңызға ұсынамыз. 16 тамызда орын алған оқиғалармен бірге таныс болайық. Бүгін Америка Құрама Штатында Мемфис қаласында әнші музыкант Элвис Преслидің еске алу күні өтті. Жыл сайын тамыз айында осынау табынушының өнер жұлдызының табынушылары еске алуға арналған апталық өткізеді екен. Сонымен қоса 1934 жылы француз киноактері Пьер Ришард дүниеге келген болатын, 1939 жылы қазақстандық дипломатиялық қызметінің еңбек сіңірген қызметкері Қайрат Исағалиев дүниеге келді. 1958 жылы америкалық поп жұлдыз, әндердің авторы, актриса, кино режиссер Мадонна дүниеге келді. 2013 жылы Серік Сәпиев дене шынықтыру және спорттық дамуына қосқан үлесі үшін мемлекеттік марапат алған болатын. Иә, қадірлі көрермен, 16 тамызда осындай маңызды оқиғалар орын алған және танымал тұлғалар дүниеге келген екен. Хабарымызды жалғастырайық. Кезекті тақырыбымыз ақ бата асыл мұра. Осы тақырып аясында студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымызбен сұхбатты жүргізбекпіз. Таныс болыңыздар. Ұлан Тілемісов сана қоғамдастығының төрағасы және Мұхамедқазы Мұхамедиев ақсақалдар кеңесінің мүшесі, бата сайысының жеңімпазы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Енді ақ бата асыл мұра атты облыс көлемінде бата сайыс өтті, иә. Толығырақ тоқтала кетсек, ұйымдастырушы ретінде өзіңізден білсек. Жалпы мынау Абай облысының ішкі саясат басқармасының тапсырысымен этносаралық қатынастарды нығайту мемлекет тапсырысы негізінде сан жастар қоғамдық бірлестігі осы ақ бата асыл мұра атты облыстық ақсақалдар батасын ұйымдастырды. Бұның мақсаты енді жалпы бата өнерін дәріптеу, насихаттау, өскелең ұрпаққа көрсету, бұл бата сайысының бата түрлерін көрсету мақсатында ұйымдастырылды. Енді бұл
сайысқа облысымыздың біраз аудандарынан қатысушылар қатысты. Ол Семей, Курчатов қалаларынан, Жарма, Көкпекті, Абай аудандарынан ақсақалдар кеп қатысып, өз батагөлдер өзеніндегі өнерлерін тамашалап көрсетті. Енді облыс көлемінде өткен жарысқа 10 алқалы ақсақал қатысты. Иә, жалпы енді қатысушыларға қойылған талаптар жайлы түсіндіріп өтсеңіз. Жалпы талаптар бұл осыдан бір ай бұрын, бір жарым ай бұрын көлемінде облыстық ішкі саясат басқармаларына, бөлімдеріне хаттар жөнелтілді. Ондағы талаптар негізгі талап ол жасына болды. Ол ақсақал болу керек, міндетті 60 және зейнетке шыққан азамат болу керек болды. Енді әр аудан өзінің ауданындағы енді мықты деген батагөйлерін алып келді. Талап тек қана сол болды, және 60-тан асқан азамат және аудандағы өз батагөйлерін азаматтардың бірі болу керек. Енді Мұхамедқазы ата, өзіңіз осы сайысқа қатысып, сіз бой көрсетіпсіз, өзіңіздің даналығыңызбен жеңімпаз атаныпсыз. Өзіңізден білсек, дайындық қалай жүргізілді? Енді дайындық болғанда бізді тұйықсыздан әкеп қоса салды ғой, енді ләшіп қалтырды. Жасыңыз бар деген сияқты сөзді айтып, енді ол бағана күні өртін әгі сұрақ жауап, андай-мұндай деген нәрселер болған жоқ. Тұйықсыздан келді, ояғы осындай жағдай өткел жатыр екен, деп сөйтіп едігенді. Содан кейін қазақтың өзі салт дәстүрінен бас тартпайтын адамбыз. Мен өзім негізгі мамандығым тарихшы, содан кейін қазақтың салт дәстүрін тәрбиелеп жүрген адаммын. Ұзақ жылымды Жарма ауданында істегенмін. Жарма ауданында мұрагер деген құл басқарып, ол енді 30 жылдан асып кетті. Өзім келсем де сол Жармада не қылады. Сондықтан халқын сүйген, елін сүйген адам оның салтын да дәстүрін де сүйу керек қой, солай ма? Оған андай сылтау айтудың қажеті жоқ. Сондықтан енді осыған кеп қосылып, қартайған шағымызда тағы да бір шауып көрейік деген сияқты жағдай ондайға қосылып, соған бардық. Енді айтқан жігіттердің несібесін пейілін қайтармай, және осы Семейді мекен етіп тұрамыз, мына қаланың несін қорғау керек дейді. Абыройын қорғау керек деген сияқты жағдайды айтты. Енді ондайда елдің егер болған ерегесі, мұндайда ердің қозар делебесі дейді. Сол бұрынғы делебеміз қозып, жарайды, я ағыдай деп, я қабын байлап атқа міндік, сол жағдай, солай жағдай. Енді келгендердің барлығы бәрі сол көңкөй көкжал азаматтар, бәрі енді 60 жастағы мініп тұрған деген сақылдап тұрған жігіттер жаттап тұрған азаматтар келген екен. Енді мұнда шегірді Қытаймен болған шегірді сол Мақанши өңірінде жаңа аудан Үржардан да деген сияқты, мына Көкбөпті, Ақсуат деген сияқты жердің бәрінен келіпті. Кейбір ауданнан екіден келіпті. Дегенмен елдің ішінде ақсақалдардың әлі де құрал ақан емес, қазақтың ақ батасын сақтап жүрген адамдар бар екен деп айтуға болады. Сондықтан енді бұл асыл мұра. Біздің қазақ халқы өзі батасыз дастарқа жаймаған, батасыз ашып жеген халық, солай ғой. Ал үлкен аналары болатын болса, омырауын былайша айтқан уақытта бісмілләсіз баласының аузына салмаған адам. Сондықтан батаның жолы үлкен, батаменен елге көреді дейді, шаңғырменен жерге көреді дейді атамыз қазақ. Сонда айтқан, тіпті ерте кезеңдердің өзінде жаугершілік замандың өзінде батырлар шығарып салған кездің өзінде ақ батасымен шығарып салған жағдайлар болған. Айтатын болсақ, мына кешегі ері Жәнібектерді шығарып салған уақытта берілген баталар бар. Шақшақ ұлы Қошқар ұлды мерген батасы бар. Балаға ат қойған кезеңдердегі бата бар. Мысал үшін солардың баталарының біреуінде мен былай айтар едім, мына арғын Шақшақ ұлы Қошқар ұлы, мына Бердәулет керей, ер Жәнібек Бердәулет сүйегі керей, сол көп жылдан бері бала көтермей бәйбішесі, балаға зар болып жүрген уақытта жүкті болған екен дейді. Содан кейін сол бір көлденең тоғаттан кетіп бара жатыр екен дейді. Анау кім деген уақытта сол Шақшақ Жәнібек, мына жақта бір жаугершілікке кетіп бара жатыр, содан кейін қашан қайтады екен деген, 5-6 күннен кейін қайтады екен дегенде, содан кейін ана кісі сол кісінің алдын тосады. Өйткені бәйбішесі босанық қойған, шілдәхана жасалып қойған, баланы тек қана аты қойылмаған. Енді сондай күткен балаға бір жақсы ат қою керек. Сонда бағанағы Шақшақтың жолын тосады ғой.
Бердәулет Жәнібек, екеуі де аттас қой еді. Алдын тосып, аға, мен кішкене сәбилі балалы болып едім. Осыған сіз атын қойып берсеңіз, деп сүйдейді ғой сонен. Сонен кейін баяғыда келетті, атын қойып келгесі, ұйынға жерді, кезең асты тұрған ауылы немене қалады. Өзі батыр, сонында бұлай деген айтпады екен дейді. Керей деген елің көп, ел айналар шешен бол, жағаласар жауын көп, жауға шыққан есер бол. Ел ішінде дауын көп, жұрт алдында көсен бол. Жабылған жауды жапырып, шайқасқанда есен бол. Жекпе-жекке шыққанда желпініп, жауының басын кесер бол деген екен дейді. Сол Жәнібек кешегі Қабанбайдың үзеңгілесі Жоңғарға қарсы соғыста 40 жылдан артық көкдөренінен түспеген адам. Соның зираты мына Жармауданда. Мен соның зиратты тап қар адамын тарихта. Ержәнібек. Биыл Ержәнібек 310 жыл тарихта. Міне олар сәуегі емес олар, ана батырлар. Қалай атын қойғаны солай қойды. Ал енді кешегі найманнан шыққан атақты Абайдың ұстазы болған Дулат Бабатайдың айтатын болса, осы өзіміздің найманнан шыққан, осы мына Жармауданның төңірегіндегі адам. Ол кісінің өзі мынау Абайды білесіңдер. Абайдың әжесі Зере. Зере найманның қызы, найманның ішінде Матайдың қызы. Дулат енді қыз кетіп қалды деген заманда іздеп төркіндеп барасың ғой артынан барғаның. Сен сияқты қыздарды артынан іздеп ана сияқты жігіттер елде барғаннан кейін жақсы көресің жат жерде. Оны жібергісі келмейді. Айналып кетейін елден келдің ғой дейді ғой, солай ғой енді. Бүгінгі сияқты бүгін үйленсеңіз, ертең ана төркінмен араласып жүретін заман болмаған ол кезеңдерде көшпенділер заманында. Содан барат кішкентай Абай алдында отырады. Енді Дулаттың ер тоқымын тығып тастайды екен. Атын да тығып тастайды. Зер апамыз. Сағынған ғой енді елді, елден келген көз ғой. Содан кететін кезде, ей осы Дулат сен ақылсың ғой. Мына кімнің аузына түкіріп берші дейді, Абайжанның аузына түкіріп берші дейді. Енді ол түкіріп беретін дүние емес қой, сілекей жағатын дүние емес. Сонда Дулат енді ақын болғаннан кейін айтады ғой, қарағым ер жетерсің, ер жетсең сірә нетерсің, шыңдасаң шыңға жетерсің, алысқа шырқап кетерсің деп қол жайып бата беріп, бетіне ескерген дейді. Міне Дулат. Дулат Мұхтар Әуезовтің романында бар, білесіңдер. Сол Дулат ақындардың үлкенде көйіп, ал енді сөйткен бата берген Абай не болды мен шаршым. Бүгін шындығында анау айтқан сияқты шындаса шыңжақ кетті. Бүтін дүниежүзінде Абайдың қазір ескерткіштері бар. Абайлар кетсе Қытайдың Сән Кампусиімен бірге қатар тарихта үлкен орын алды. Міне батаның құдіреті осындай дүниелер болады. Иә, дұрыс айтасыз. Енді жаңағы қазақтың бұрынғы тұрмысында тарихындағы батаның орны жайлы айтып жатсыз ғой. Жалпы енді бүгінде осы ұлттық бата өнері қалай ұлықталып жатыр, деңгейі қандай деңгейі деп есептейсіз. Қазіргінің қазағы жалпы осы батаны ұмытып кеткен жоқ па? Біз көп нәрседен айырылып қалған халықпыз. Оған себеп болған енді өзіміздің тамырымыз терең болса да, бірақ екі жақтан екі империя тұрды. Біреуі мынау орыстар, біреуі Қытай. Баяғыда Майқыби айтқан екен, Майқыбиге Шыңғысхан айтыпты. Ей, сен осы айтқыш дейді ғой Шыңғысхан. Майқы айтады ғой, тапқыш дейді ғой. Сен болашақта халқың кімнен қорлық, кімнен зорлық көреді депті Шыңғысхан. Ей, біраз уақыт бер депті Майқыби. Қанша беремін? Біраз уақыт. Ей, саған бір жеті күн берейін депті. Сонда түс көреді екен ғой. Түс көріп жатқан уақытта түсінде сөйлеп жатады ғой Майқы. Сөйлеп жатқанда бәйбішесі оятады ғой. Ойбай, биеке бір жерден көзіп ыңғайсыз жатып қалдыңыз ба, қалай болды деп. Ой бәләй, жақсы жердің, сен жаңа келіп едің, бекер оятып жібердің ау деп дейді. Сонда айтқан ертесінде Шыңғысқа барады ғой, Шыңғысханға барады. Ей, жылдам келдің ғой депті. Иә, жауап берейін деп келдім саған депті. Сонда кімнен қорлық, кімнен зорлық көреді қазақ дегенде. Қазақ дейді, өзі сар, көзі көп, өзі қара, тісі қисық, көзі қысық, осы екеуден қорлық көреді екен депті.
Бұл бүтісі осындар қой. Екеуі, екі біздің, екі ата жауымыз, екі көршіміз. Содай ма? Осы ел бізді діннен қақты, отарлық жасады, аузымызда сөзімізді алды, аузымызға қақпақ қойды. Мені осындай дүн тәуренде біз тілімізден де, оның мемлекетте осы ата салтымыз, батамыздан дайлық болған жағдайымыз бар. Енді тәуелсіздік келді ғой енді. Жаңа сұрақтарын айттым, енді әзір кезеңдерде елдің оңалатын жағдайы болды. Әзір бата қайтадан келіп жатқан жағдайлары бар. Бірақ әзір осы батаның өзінен асыл мұрадан айырылып қалған жағдайларымыз бар. Сондықтан мұны қайтадан қалыпта келтіру үшін мынау облыста қозғалып отырған жағдай, мына теледидар арқылы қозғалып отырған жағдай, бұл дұрыс нәрсе деп есептейміз. Сондықтан бата бере алмайтын жағдай бар. Алпыстан асқан шағында ақыл айтар шалдай бол дейді. Біздің алпыстан асқан шалдарымыздың өзі әлімгі шейін бала сияқты. Көрдіңіз бе? Енді ол мен оларды ұлайша айтқанда сөккенім емес қой, солай ма? Ішінде бәрі де жаман емес, ішінде ілігетіндер де бар шығар. Бірақ біз ата салтқа оралуымыз керек. Солай ғой, өзіміздің ата салтымызға оралуымыз керек. Ұлан мырза, енді жарыс үш кезеңнен тұрды, толығырақ өзіңіз айтып берсеңіз. Жалпы сайыс үш кезең тұрды. Бірінші кезеңде ол жауып тұрған ұяшықтан батаның бірін таңдайды. Мысалы, сапар батасы келе ме, алғыс батасы келе ме, бір бата келеді, соған жауап береді, бата айтады, бата оқиды. Екінші кезеңде ол дәстүрге байланысты сұрақ болады. Жалпы қазақтың қазір қолданып жүрген немесе ұмытып бара жатқан дәстүрлерінен бірін сұрақ қояды, ұяшықтың арасында соған жауап беру керек болады. Үшінші кезеңі ол үйден дайындап келген бата болады, соның бірін өзі жаңағы жюридің алдына оқып беру керек болады. Бұрада үш кезеңде әділ қазы мүшелері оның жаңағы айтылуына, мәніне, мазмұнына, жаңағы сапар батасына берген кезде сапар батасына байланысты қазір универсальный бата да көп қой, әмбебап бата. Мазмұнына сәйкес келді ме соның бәріне дауыс ырғағына қарап осылай бағалаған. Енді жаңа баға берген қазылар жайлы толығырақ. Енді жалпы бізде қазыларды үш қазы болды. Жалпы енді Молдабек Жанболатұлы білесіздер, тарихшы, этнограф, жазушы, осы бата дәстүр саласында біраз жазған ақсақалымыз өңіріміздегі. Екінші Арап Сләмұлы білесіздер, профессор, филологының докторы, құрмет сыйлығының иегері, сондай азамат. Бұл кісі енді тіл мән мағынаға көңіл беретін азаматтардың бірі, ақсақалдарымыз бірі. Үшінші Орал Қазғазы ағамыз, енді ол кісі енді халықаралық қазақ тілі орталығының осы Абай облысы бойынша филиалының директоры. Осының барлығы тіл, мәдениет, дәстүрге қатысты азаматтар. Ақсақал осы кісілер әділ қазылық етіп, енді осы бірінші орынды осы ақсақалымыз алды, екінші орынды мына Абай ауданы, үшінші орынды сол Мақаншы ауданының ақсақалы алды. Енді алдағы уақытта бұндай бағыттағы жаңағы бата дәстүрі бағытындағы сайыстар өткізілу жоспарда бар ма? Жалпы бұл жылына өткізіп тұратын бата сайысы. Биыл біз өткізіп отырмыз. Енді келесі жылы алға қарай өткізуіміз де мүмкін. Енді бұл бала жастар арасында өткізу де ойымызда пайда болды. Өйткені бұл дәріптеу қажет. Ақсақалдар енді бір көрдік, біраз жазып алдық және диктофонға баталарды өйткені дайындап келген. Енді бір ойымызда бар. Мүмкін осыны жасөспірімдер арасында өткізсек па деген дәріптеу мақсатында. Жалпы болса енді бұл республикалық, осыдан кейін республикалық бата болып тұрады. Осы ақсақалдардың ішінен біреу республикаға барды. Былтыр мысалы Көпек ауданының ақсақалы бірінші орын алған, ол кісі республикаға барып келген. Сондай өзінің бір ережелері, тәртіптері бар. Енді облыс көлемінде бұл бата сайысы алғаш рет ұйымдастырылды ма, әлде бұған дейін жалпы ұйымдастырылып келе ме? Былай айтқанда бұл екінші рет деп айтса болады. Бірінші рет өткізген кезде бұл діни сала қызметкерлерінің арасында өткізген. Мешіт өз жаңағы аудандардан шақырғызып, енді бұл жаңағы мемлекет тарапынан былай айтқанда ішкі саясат тарапынан бөлініп бірінші рет алғаш өткізіп отыр. Ал жалпы жаңағы мешіт муфтият тарапынан өткізіп, былтыр біз өткізген бірінші рет. Биыл жаңағы мемлекеттік қолдауымен, ішкі саясаттың қолдауымен өткізіліп отыр. Енді қатысушылар қалай іріктелді ме, әлде өздерінің жеке ұсыныстары арқылы келді ме, қалай болды жалпы? Жалпы ұсынысты әр ауданның ішкі саясат басқару бөлімдері берді. Енді жаңа айттық, алдында өзінің аудандарында батагөй бар, халық келгенде бір батасын беретін, халық танитын, сондай азаматтарды, өйткені бұл тек қана бата бар, еще бұнда салт дәстүр де болды. Ақсақалдардың ішінде мындай болды, жалпы жаттап алатын баталар болады, өз шығаратын, мысалы Абай ауданының
Батагөй мысалы тапсырманы бірден және өз шығарып, сонда бір ақында Батагөй сонда бір. Одан өзің жәнегі ерекшелігімен тапсырыстар берді. Тамаша, енді батамен ер көрек көгерер деп жатады ғой. Батасыз құлармас деп жатады. Енді батаның ерекшеліктеріне, қазақы салт дәстүрге сіңген мәдениетімізбен жалғасып келе жатқан осы батаның құндылығы жайлы өзіңіз баяндап берсеңіз ата. Батаның құндылығы не нәрсенің ұлы Мұқан айтады? Сөзге жетті құдірет жоқ дейді. Батаның құндылығы біріншіден оның сөзінің ұйқасында, құндылығында болса, екінші айтар нәрсенің мазмұнына байланысты болып есептеледі. Сонан кейін оның өзінің тыңдаушына әсер ететіні, оның ойына ой салатындығы, солай ма, ұлашатқан уақытта. Оның адамгершілігіне, оның адалдығына не қылатын болса, ол үлкен әрекет жасайды. Солай ғой. Енді оның да Абайда да жоқ деп айтуға болмайды ғой. Мысалы үшін Абайдың бір сөзін айтайық. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Солай ма? Өсе көтірік мақтаншақ, меріншек, бекер, балшашпақ, бес тұспанды білсеңіз дейді. Ал адам болуының жолындағы нәрсесін айтады тағы да Абай арғарай. Ондай болмақ қайда деп, ғылымға көңіл бөлсеңіз деген жерлері бар Абайдың. Осының барлығы жастарға беріп отырған ықылас ғашытқанды атап етіп байтуға болады. Абайдың көп нәрсесін өлең ішінен де батаны теріп алуға болады. Сондықтан да ол ұрпақты тәрбиелейтін, ұрпаққа үлгі беретін нәрсе ол есептеледі. Жай бата жай сөз емес. Сондықтан бата ұрпақты тәрбиелейтін болашақта негізгі алтын әліппе деп айтуға болады. Алтын әліппе. Сондықтан ол батасы. Біз өзіміздің жас күнімізде әкелеріміз болды. Таңертең ерте шай алдында бата жасайды, шай біткеннен кейін бөтіп бата жасайды. Осы күнде кейбіреулер жалп етіп дастарқан жайылды, отыра қалады. Не бата жоқ. Кеткенде піскеннен кейін тағы да ықылас жасайтын бата жасамайды. Сондықтан да ең киелі нәрсе не дегенде, киелі нәрсе қазақтың дастарқаны. Дастарқаны алмайтыны жоқ деп қазақ сөз айтады. Солай ма? Өйткені киелі дастарқан. Сондықтан бүгінгі кезде де президенттер дастарқан жайып жатады ғой, шеттен келгендердің барлығына. Оларға да ықылас жасап жатады. Бата деп айтуға болады. Солай ма? Еліңіз гүлденсін, еліңіз Қазақстанға абырой алсын, еліңіз амандық болсын деген сияқты тілектерді айтып жатады. Оның өзі де бата. Бата солай болу керек. Иә, ата енді жаңағы батаның құндылығы жайлы айтып отырсыз ғой. Оның ішінде ата ананың балаға деген батасының құдіреті жайлы жиі естіп жатамыз. Соған өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Енді Мұхаммед пайғамбар айтыпты, адамзаттың өзіне де былайша айтқан уақытта махаббат, махаббатпен жаратқан дейді ғой, адамда махаббатпен жаратқан. Абай да айтады, адамзатты махаббат. Бір Аллаға бірінші Алланы сүй дейді, екінші оның жаратқан құдіретті адамын сүй дейді. Солай ма? Үшінші әділдікті, туралықты сүй дейді. Әділдікті. Солай ма? Ал енді біз әділ Қазақстан, жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Сондықтан да ол батаның өзінде адамның адамгершілік жағдайларына көбінесе мән беріледі. Тұрпақ тәрбие дейтін жағдай, бағанағы батаменен ер көгереді деген сияқты жағдайдың өзі нені көрсетеді? Енді соны көрсетеді. Ал бір кезеңдердегі кімнің берген болса болса, Балғожа бидің әкесінің берген қарағым, мұнда жүрсең нетер едің, қолыңа құрық алып кетер едің, жүргенмен екі ауылдың ортасында шырағым не мұратқа жетер едің дейді. Анау Ыбырай Алтынсарин оқып бітіріп қайтып келгеннен кейін, риза болғаннан кейін әкесінің Балғожа бидің берген батасы ғой. Солай ма? Міне ол бата деген сол. Сөйткен бата алған Ыбырай не болды? Қазақтың ағартушысы болды. Күні бүгінге шейін Ыбырайдың төс белгісі осы күнде бүтін мектептің ішіндегі мұғалімдердің былайша айтқан уақытта ең құдіретті тәлім тәрбиесінің бағыты болып отырған жағдайлар бар. Мұндай нәрсе бата құдіретті түсінеміз. Тамаша. Енді осы үлкен додада өзіңіз ұсынған баталарды ұсынсақ. Өзіміз енді бісміллаһсыз сөз басталмайды. Бісміллаһсыз құрай да сынбайды деген сөз бар. Ол енді Алла тағалаға сенім деген сөз. Батаның барлығының басында Аллаға сол сияқты олардың өзінің несіне, тағылымына құрметтен басталатын сөз бар. Мен батамды мұны бағдайын. Әуелі Тәңірім оңдасын,
оң жолында бастасын, қырықшыртен әулие әмиелер қолдасын, асасына береке берсін басында, бағанал тауда ет, шағылалы көлде ет. Айналайын дарым бол, сөнбейтіғын жам бол, не болмаса ақым бол, не болмаса ғалым бол, тамам жұртқа мәлім бол. Ақылмен алымды бол, ел жұртыңа жағымды бол, туысының қимасы бол, ел жұртың суысын шиласы бол. Азаматтың иықтысы бол, еліңнің сүйіктісі бол, еліңнің ағы қыраны бол, ойлайтын алынады қырағы бол. Елімді даласымен сақтасын, халқымды данасымен сақтасын. Әз қалықты бағынан айырмасын, әз қалықты бұлашатқанықты тағыдан жарылмасын. Ақ қазақтың маңдайының бағы, таңдайының дәмі Алла тағала қазақты осы ұрыстан қағытпасын. Еліміздің ішін даудан сақтасын, сыртын жаудан сақтасын. Алла тағала мынау кем қайтақ қазақтың даласында көк туымыз желбіреп, еркіндігіміз мәңгілік болсын, бақыташып қақпасын. Мәңгі бақи жаппасын деп осылай бітіреміз. Тамаша, айтқаныңыз келсін аға. Енді керемет сайыстағы жеңісіңізбен шын жүректен құттықтағымыз келеді. Енді шыны керек бұндай жарыстар алдағы уақытта жиі болсын деп тілек білдіреміз. Бұл енді игі істердің бірі шығар. Осындай ұлттық өнерімізді жаңағы ұлықтап жүру әрине өте маңызды. Бүгінде өскелең ұрпаққа жеткізу деп жатсыздар. Әрине біз шын жүректен алғыс білдіреміз осындай тамаша игі істі бастап жатқандарыңызға. Тағы бірмәрте жеңісіңізбен құттықтаймыз. Енді өздеріңіздің осы Семей өңірі Абай облысына деген өздеріңіз тамашалап отырған көрерменге деген жүрекжар тілектеріңіз лебіздеріңіз болса, мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Енді біздің шаңырағымыз, Абайдың ежелде келе жатқан шаңырағы, Семейдің шаңырағы бір кезеңдерде шығысқа қосылып кеткен болатын. Осы шіркін осы шаңырағымыз қайтадан оралса екен деген үлкен елдің ақ тілегі болған. Ода бір алшықтың алдында тілек еді, тілек қабыл болды. Семей болашақтықта өз алдына облыс болды. Абай десе абайсың, абайладың жан-жақты, риза еттің жарайсың қалың елің қазақты. Қазақтың бір кездегі нарақыны Қасым Аманжолов сондай айтып кеткен болса, ал енді сол Абайдың бұлайша айтқан уақытта өзінің киелі арбағы, осы жердегі тағы кешегі жауға шапқан қабанбайлар, қанша батырлар өтті, осылардың арбағы біз әзір қайтадан шаңырағымыз оралды. Сондықтан Абай шаңырағы, Абай елі қандай болу керек дегенде бүтін енді көшбасшы елге айлану керек. Қазақстанның ішінде, облыстардың ішінде мен сондай деп ойлаймын. Сөйткені ғой, үйткені. Үйткені біз шығыстың еліміз, күн шығыстан шығады, жарықтың бәрі шығыстан жарқырап шығады. Біз осы сәулені шашуымыз керек, бұлай шығыстан шыққан жарқырап, рухани сәулені мына сарыарқаға қарай, мынау сонау Атырау, Алтайдан басталған дүниені Атырауға дейінгі жағдайға. Сол үшін халықтың санасы жоғары болу керек. Ұлдарымыз бұлайша айтқанда намысты болу керек, қыздарымыз әдепті болу керек. Азаматтарымыздың барлығы неғылып, ақсақалдарымыз оттың басында жақсы ұрпаққа тәрбие беретін жағдайды болуымыз керек. Қай қашанда халықтың береке бірлігі артық керек. Сондықтан үлкенді кіші тыңдау керек. Бірімізді біріміз былайша айтқан уақытта құрметтеуіміз керек. Қазақта сен деген семіз сөз дейді, сіз деген сынық сөз дейді. Осында әкесін оттың басында отырып сен деп сөйлейтін жастар болып бұратыр. Сонда ұрпақ біздің ішімізді азайса екен, болмаса екен деген тілегім бар. Семейдің бұлайша айтқан уақытта елі жұрт аман болып, мынау Ертістің өңірінде бұлайша айтқан шалқып жатқан қойнауындағы Алтайдан бастап ел аман болсын, рухамыз дүниеміз биіктей берсін. Мынау Семейдің телеарнасы барлық арналардың ішінде алдыңғы арна болсын дегім келеді. Ой, тамаша, айтқаныңыз келсін. Көп көп рахмет, өздеріңізге алғыс білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге, берген сүбелі сұхбаттарыңызға керемет әңгіме дүкен құрдық. Енді біздің көрерменде осы сұхбат тамашалап, өзіне қажетті ақпаратын алып ой түйеді деген сеніміміз бар. Алдағы уақытта өздеріңізге тек қана сәттілік. Рахмет. Қадірлі көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Кезекті бейнематериалымызды ұсынғымыз келеді өздеріңізге. Енді қартың болса жазып қойған хатпен тең демекші. Бүгінде белсенді өмір салтын ұстанатын ақсақалдарымыз бар. Оның бірі белгілі қазақстандық саяхатшы Сәрсенбай Қотарашев, 74 жастағы марафоншы. Ол Өскеменнен Алтай асып ары қарай Моңғолия мен Қытайға жетуді жоспарлап отыр екен. Белсенді қарияның жоспарлы маршрутына зер салайық. Қадірлі көрермен, бірге тамашалайық. Кейін хабарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз.
Сәрсенбай Оспанұлы жаяу саяхатының үшінші кезеңін Өскеменнен бастады. Ол күніне орташа есеппен 40 шақырым жүріп, Алтай өлкесімен Моңғолияны асып, 2,5 айда Улан-Батыр қаласына жетуді көздеп отыр. Айта кетейік, саяхатшы осыған дейін Европаны басып өтуді жоспарлаған еді. Бірақ бірнеше себепке байланысты сапар бағытын өзгерткен. Жолға жаңа питанияға проживание ақшам жететінде шетті ақшам болу керек. Үшінші сопровождение керек. Төртінші бір фирма дейміз, бір мекеме, крупный мекеме жауап көршіден алу керек дейді. А сопровождение болғаннан кейін мен жайып жүрген есептелмей қалады. Елдің сенімінен қалам. Жайып жүрді. Ал мынай жайып жүргенде ел көреді. Видеокамерамен көреді. Өтіп бір сықан машиналарды адамдар көреді. Әңгіме қылады. Сондай көрдікті. Кейіпкеріміз көшпенділердің алтын бесігі, қазақ елі екенін сапарлаған жерінде айтып жүреді. Ұлытаудан шығып, ұлы даланы ұлықтап келе жатқан саяхатшыны халық ән күймен жолға шығарып салды. Сағынысып көргенді, құшақтасып қол алышым. Асқанда да жерлене, асуда да бетеде, жолым болсын, жолым болсын, жол алышым. Асуда да бетеде, жолым болсын, жолым болсын, жол алышым. Еске салайық, 2022 жылы Сәрсенбай Қотырашев 72 жасында Қазақстанның 17 облысын 6 айда жаяу жүріп өтті. Осының арқасында ол бүкіл әлемге танымал болды. Қымбатты көрермен, бағдарламамызды жалғастырсақ, енді кезекті тақырыбымыз өнердің өрісі кең деп аталады. Осы тақырып көлемінде студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар, Руслан Жұбаныш, жоба продюсері, Нұрай Сисенбай, Айгерім Азаматқызы, өнерпаздар, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Енді сонау Астанадан келіп отырсыздарға. Енді бұл сапар енді ерекше бір кешке, ерекше сезімге толы болмақ енді. Кештеріңіздің аты жерге табын адам енді деп аталады. Рухани, сондай ерекше бір заманауи кеш өткізіледі екен. Сол жайлы өздеріңізден білсек, не күте аламыз осы жоба арқылы, не сыйлайсыздар, сол жайлы баяндап берсеңіз. Алдымен шақырғандарыңызға көп рахмет. Біз сол әптерлетіп Астанадан кеше жеттік. Негізгі құрам бүгін жетіп жатыр. Сол үшін біз кеше осы Семейдеге бірінші өп келген осы Нұрай мен Айгерім, сосын өзім бүгін сол эфирге келдік. Келіп қалған жайымыз бар. Бұйырса ертең үлкен осы Семей қаласы мәдениет сарайында кешкі сағат 7-де тәуелсіз деген арт жобаның жерге табын адам етті атты заманауи өнерге шөтеді. Тәуелсіз жалпы заманауи өнер мен поэзияны ұштастырған арт жоба. Біз 2019 жылдан бері бармыз. Біздің негізгі аудиториямыз Астана Алматы қалаларында. Жыл сайын 5 жыл төңірегінде біз үлкен кештер беріп келе жатырмыз. Осыған дейін 8 кеш өткіздік. Бұл бұйырса 9-ші кешіміз. Енді бұл ерекше кеш болайын деп тұр өзіміз үшін. Өйткені бұл кеш біз бірінші рет аймаққа шығуға мүмкіндік алдық. Тәуелсіз енді өзі аты айтып тұрғандай тәуелсіз болуға тырысады. Үнемі жаңағыдай үлкен қоғамдағы әлемдегі өзекті әлеуметтік мәселелерді көтеруге тырысады сол поэзияның бір ерекше форматында. Сондықтан біз енді жаңағы өзіміз тәуелсіз болып қалуға тырысатындықтан көп демеушілік бола қоймайды. Сол үшін бізде мысалы жан жаққа шыға қою қиын. Өйткені құрамда 30 адам бар, оларды апарып алып келу. Осы жолы бізде бір сол кештің аясында тақырып, ол аты мұлаған дала. Сол енді бірінші кезек семейліктердің өздерінің жеке жан қайғысы, жеке қасіреттері болғандықтан бізге осындай Фридрих Эберт деген неміс қорынан үлкен ұсыныс түсті. Осы кешті неге Семейге барып қоймасқа деп біз әрине қуана келістік. Сондықтан бұйырса осы ертең мәдениет сарайында осы 4 тақырыпты қамтитын аштық жайлаған дала, аты мұлаған дала, су тасқыны жақында болған бүкіл Қазақстанда сосын болашақ әлемді осы жасанды интеллект арқылы біз сахналайтын боламыз. Келіңіздер бұйырса, сіз осы Семей ТВ арнасының ұжымын толық шақырайық, қуана қарсы аламыз. Қыздар бізде сол өнер көрсетеді. Айгерім атын туралы, Нұрай ашаршылық туралы өздері айта кетер. Иә, тоқтала кетсек, өздеріңіз баяндап берсеңіздер. Мен осы бірінші бірінші бөлімінде, яғни аштық жайлаған дала бөлімінде өнер көрсетемін. Және ол жерде мен 9 жасар, 9-10 жастағы ата-анасынан, жақындарынан айырылған жетім қыздың рөлін сомдаймын. Және
кештің концепциясы бойынша осы менің кейіпкерім өзі аштық жылдарынан сол 28-33 жылдар аралығындағы аштықтан тірі қалып сол 49-89 жылдардағы атом сол полигон зардабында көреді. Яғни соның барлығын көріп, қазіргі осы 2024 жылға дейін келіп, және соның барлығын біз үш, яғни кейіпте сахналаймыз. Тамаша. Иә. Менің тақырыбым бұл атом болған дала, яғни екінші тақырыбымыз. Бұл жерде мен ғалым қыздың рөлін сомдаймын. Яғни сол жерді, атом болған жерді, жарылыстар болған жерді зерттеп жүрген ғалым қыздың рөлі. Яғни жанданар ма, орман, тоғай, өзен, көл деген өлең шумақтарымен, яғни бірде үміті үзілген, бірақ қайтадан үміті жанданған сондай бір рөлді сомдаймын. Негізі бұл жерде қандай қайғы көрмеді бұл мекенім. Қанша жандар қаза тапты шекелі, аштықты да, айдауды да көрсе де, білмеді ғой, жынды атымның некенін деп. Яғни осындай өлең жолдар арқылы халыққа сездіремін. Керемет. Руслан, өзіңізге сауал. Жалпы, енді 2019 жылдан бері жұмыс жасап келесіздер. Жобаға деген көрменің көзқарасы қандай болды, қалай қабылдады? Ең алғашқа кері байланыс қалай болды? Біз сол 2019 жылы ең алғаш мен өзім студент университет қабырғасында оқып жүргенде 4-ші курста сол жора жолдастарымды жинап, осы жоба туралы идея келді. Ең бірінші неге? Бізде маған бір өзіме поэзияның қалыптасып қалған формасы ұнамайтын. Сол ертең бұйырса өздеріңіз келсеңіздер көп боларсыздар. Бізде кішкене поэзия кішкене басқаша форматта сомдалады. Сосын осы біздің қазақ поэзиясының негізі әлеуеті өте кең. Мен оны үнемі айтып жүрмін. Ол ең үлкен тақырыптарды көтере алады. Ол тек бізде өкінішке қарай бір таптаурын бар қалыптасқан: махаббат, отан, ана деген сияқты. Олай емес, поэзия, біздің қазақ поэзиясы, ол аштықты да жырлай алады, атымды да көрсете алады, экологияны да көрсете алады, саясатты да тіпті керек болса көрсете алады. Солай осы идея туды. Сосын содан бері енді бізде жаңа айтқанда Астана Алматыда негізгі аудиториямыз. Сол ол аудитория енді өте жақсы қабылдайды. Енді қайткенмен ол жақтарда негізгі ресурс осы сол жаққа құйылады ғой, өкінішке қарай. Өйткені сол мысалы аймақтарда мен сол өзім бір қарным ашатын тұсы көбінесе жете бермейді. Сондықтан біз осы үлкен қуанышпен келе жатырмыз. Мысалы өткен шынымен біз аймақтарға барғымыз келді, үнемі көрермендерді көрсеткіміз келді. Бірақ енді сол сәйкесінше аймақ тұрғындары да осыған атсалысып, біздің сол осы үлкен қуанышпен келе жатқанымызды олар да жақсы қарсы алса екен деген дәл осы жерде эфирді пайдаланып айта кеткім келіп тұр. Ертең кешкі сағат 7-де бұйырса Семей қаласының мәдениет сарайында келіп қонақ болыңыздар, куә болыңыздар. Бұл кеш шынымен бұрынғыдан өзгерек, оны көру керек, куә болу керек. Ол шынымен де мен интеллектуал кеш екеніне өзім уәде бере аламын. Үлкен дайындықпен келген Астана Алматыда енді жылы қабылдады. Сондықтан Семей тұрғындары бұны бірінші кезек көру керек, өйткені ол жерде сіздерге жақын тақырып болатын болғандықтан. Енді Астана Алматыдан кейінгі алғашқы өңір ол Семей ме, әлде өзге де қалаларға барып үлгердіңіз бе? Жоқ, бірінші өңірім сол осы 5 жыл тарихымызда бірінші рет Семейге. Сондықтан кеше сол үлкен әже бар құрамда, сол кісі айтып жатыр, сендер бүкіл рухты қозғап жатсыңдар депті. Өйткені енді Абай шәкәрімнен асып кім бар бізде? Сондықтан өзімізге де осындай қуаныш бір Семеймен басталған. Руслан аға негізі өте дұрыс айтып отыр. Мен де басында былтыр да қатысқанмын осы жобаға. Сол кезде мен ойлайтын, бұл кісілер өздері шығарады деп өлеңнің барлығын. Өйткені ондай өлең өзім бұрын соңын кездестірмеген. Шынымен де отаннан немесе сүйем күйем жаңағы махаббаттан аспаймыз да. Сосын бұл кісілер өздері шығарады деп ойлаған. Бірақ мысалы ертеңгі оқитын өлеңім авторы Ақберен Елгезек. Ол кісінің Ақын мен атым деген өлеңін оқимын мысалы. Яғни керек жерінде өздері де шығарып алады, иә. Бірақ негізінен сол ақындардың шығармашылығын қозғаймыз. Тамаша, енді бұл жоба жаңағы болашақтағы жасанды интеллектті игеруге бағытталған, иә. Тамаша кеш болады деп жатырмыз ғой. Осы бағыттағы жұмыстар өз нәтижесін беріп, енді көрерменге ерекше әсер сыйлайтыны сөзсіз ғой. Баяндай кетсек бұл бағытта. Енді жасанды интеллектіні игеру арқылы көрерменге жаңа шоу ұсынамыз деп жатырсыздар, иә?
Я жасанды интеллект, енді бізде жа қадырлы кештерде әдетте, мысалы, жа модератор жүргізушілер болса, біздің сол кештің ерекшелігі ертең он сол бізде ChatGPT болады. Мысалы, қазір білесіздер ғой, ChatGPT ең сол трендтегі негізгі не құрал болып тұр. Ертең сол бұйырса, бүкіл кешті жүргізетін сол болады. Сондықтан я көрермен бағасын бере жатыр, бұйырса басты тек келу, қатысу көру. Сол қазір. Әсер алды дейсіз ғой. Әсер алды. Енді бұл алғашқы тәжірибе ме әлде жасанды интеллектті қолданып көрдіңіздер ме концерттерде, мерекелік кештеріңізде жасанды интеллект қолданып? А, жоқ, бұл алғашқы тәжірибе емес. Біз бірінші кештерден бастап сол жасанды. Астанада мысалы, иә? Иә, Астанада, Алматыда сол барлық кештерде. Сол негізгі ерекшелік осы шығар, негізі заманауи технология. Тамаша. Тамаша. Енді білуімше топ құрамында өте дарынды, талантты жастар көп екен. Жалпы іріктеу қалай өткізіледі? Белгілі бір талаптар қойыла ма? Сол жайлы баяндай кетсеңіз. Енді бізде Нұрай, мысалы, сол кастингтен өтіп келген, ол сол айтып бере алар деп ойлаймын. Мен ең алғаш рет сол Instagram парақшада бір кездейсоқ көріп қалдым, хабарландыруды, осындай кастинг болайын деп жатыр деп. Өзім жалпы мектеп кезінен қызығатынмын, осындай өлең оқу деген, ән айту деген нәрселерге. Сосын неге барып көрмеске деп ойладым, өйткені көп нәрсе негізі Алматыда болады ғой, Алматы жастары деп. Сосын Астана жастарын іздейміз деген кезде, сөйтіп барып көрейін деп шештім. Негізі өзім медицина саласында оқимын, бірақ осындай поэзияға қызығатын болғандықтан осы жаққа келіп кастингтен өтіп өзімнің бір жылы ортамды таптым деп айта аламын. Бұл жақта кастинг арқылы, одан кейін де әртүрлі жан-жақтан іздестіру арқылы көптеген құрам жиналды. Сондықтан осы кастингтен келген кезде сондай үлкен тәжірибе алдыңыз, иә? Иә. Тамаша. Мен де бағана айтқандай, былтырдан бері осы жобаны құрамындамын. Былтыр мен де кастингке келдім. Бірақ кастингтен өте алмай қалдым деп ойлап жүргем. Бірақ Руслан ағайдың өзі хабарласып, шақыртты. Барып, бірден алып кеттім өзімнің рөлімді. Керемет, енді жалпы сұхбатымыздың басынан бері осы жоба жайлы әңгімелесіп отырмыз ғой, енді көрерменге түсінікті болсын, жалпы қысқаша бір сөзбен айтқанда жобаны қалай түсіндірсек болады, қалай сипаттасақ болады? Енді бұл кеште барлығы да бар, сол ең қиын сұрақ негізі, шынымен осы бір сөзбен деп айтқанмен, сол бір сөзбен қиын, өйткені сол келіп көру керек. Шынымен бізді көбінесе театрмен шатастырып жатады, біз сол театр емес біз деп үнемі айтып жүреміз, біз арт жобамыз. Сол арт жоба, ол экспериментал арт жоба деуге болады. Бұл кеште енді бәрі бар, ән, би, жаңа күй, барлығы, бір сөзбен перформанс деуге болады шығар, егер нақты бір сөзбен қорытсақ. Идеяның өзегі не болды, жалпы не түрткі болды осындай керемет жобаны игі істі бастауға? Қазақ әдебиетін насихаттау, қазақ поэзиясын насихаттау, өйткені қазақ жаңа қазақ поэзиясы айтқандай, оның әлеуеті кең, және сол соны көрсете білу, сол поэзия арқылы, жалпы сол өнер арқылы, осы ең болмаса өнер арқылы үн қату қоғамда болып жатырған мәселелерге, жаңа әділетсіздіктерге кейбір болып жатырған, иә, біздің сол үнемі жалғыз айтатынымыз өнер ол шындық, сол біз тәуелсіз осы шындықты айтуға тырысатын үнемі. Сондықтан шындыққа куә болғыңыз келсе, тағы да келіңіздер. Не қойбай жүрген. Жалпы семейлік көрерменнен не күтесіздер? Семейлік көрерменнен қолдау күтеміз, өйткені біз бірінші рет аймаққа шығып жатқандықтан бізге бұл жол оңай болған жоқ. Тар жол таяқ кеші болды, өйткені шынымен біз Астана Алматы үйреніп қалған аудитория болғасын, олар біледі. Сосын бірден жаңа билеттер барлығы былайша айтқан талап кететін еді, енді шынымен арқан кеңге салып отыратын едік. Осы жол біз біраз қиналып қалдық, мысалы сол сондықтан бұйырса, бірақ бір күніміз бар, 24 сағатта, сол көп нәрсе өзгереді деп ойлаймын. Тамаша. Енді өнерпаздардың ұжымының басым бөлігі жастар, иә? Жалпы енді сахнаға шыққанда қобалжу, қорқыныш болатын шығар, сол жайлы қалай жеңесіздер? Қобалжу міндетті түрде болады. Мен қазір де қобалжып отырмын негізі. Қобалжу болады, бірақ ол жақтағы аура мүлдем бөлек. Сахнаға шыққан кезде басқаша әсер аласың, және қобалжуың бірден сейіледі. Менде мысалы Алматыда сондай бір күшті оқиға болған, мен үнемі айтып жүремін. Алматыда мен көп адам, көп көрермен келеді деп күтпедім мүлдем. Сосын аштық жайлаған далада енді барлығымыз көш болып келе жатамыз ғой. Сөйтіп жерде құлап жатқан кезде өзімнің монологымды оқитын кез келген кезде бірден
көрерменге сол кезде бірінші рет қарадым, және зал лық толы болып отырғанын көрген кезде бірден арқам қозып, керемет әсер алдым, ерекше сезіндім деп айтамын. Сол үшін көрерменнің ықыласы, ол жерде залдың толып отыруы, адамдардың қошеметі негізі әртістерге жалпы бірден әсер етеді. Енді қызықты оқиғалар да болып тұрады шығар, сахна ішінде, сахна сыртында. Сондай бір оқиғалармен бөлісіңіздер. Енді актерлерден сұраған дұрыс болатын шығар, жалпы сахнада бір қызықты оқиғалар міндетті түрде орын алып тұратын шығар. Мүмкін жаңа сөзді ұмытып қалу деген сияқты әртістің бір көмектесіп жүретін сәттері болатын шығар. Әлде әрқашында 100% керемет еді. Жоқ, әрине. Бізде бір жағдай болған, естеріңде. Астанада болды ғой. Астанада ашаршылық кезінде бір қатысушының микрофонына істемей қалып. Сол кезде техникалық ақаулармен. Біз әлде бізге естілмей жатыр ма, әлде шынымен істемей қалды ма, біз түсінбей барлығымыз кәдімгідей бір-бірімізге қарап, ол кейін Астананың кеші түсірілді ғой. Сол камераға түсірілген кезде кейін қарасақ, барлығымыз бір-бірімізге қарап, бүйтіп жалтақтап, шынымен де қобалжып кеткенбіз сол кезде. Қалай жағдайдан қалай шықтыңыздар? Кейін жасады, сосын ары қарай жалғастырып солай. Кейін негізі біздің сол аштық жайлаған дала бір ауыр сахна болғандықтан, одан кейінгі номерлермен халық оны тіпті елмей қалды деп ойлаймын. Енді әрбір кеш сайын жаңағы жоба өзгеріп, жанарып отыратын шығар, иә? Номерларда өзіндік өзгеріс тауып, сол жайлы баяндап өтсеңіз. Иә, бізде сол театр емес дейтініміз ерекшелігіміз, біз жыл сайын құрам жаңартып отырамыз кастинг арқылы. Сол мысалға Нұрай биыл қосылды, Айгерім былтырдан бері бар бізде. Сол ерекшелігіміз сол, өйткені жаңа келген өнерпаздармен біз өзіміз де өсіп отырамыз. Өйткені мысалы жаңа өнерпаздар жаңа қырымен келеді, жаңа талантымен келеді. Сондай кеш әрине, иә, мысалға 2019 алғаш кешіміз тәуелсіз деп аталды. Солай бірінші кеш болды. Одан кейін бетперде деп атадық. 21-22 жылдардағы ол жаңағы естеріңізде шығар, постковидтік кезең. Біз жаңа қосудай нені алдық, тақырыпты ол жаңағыдай адамдардың бетпердесі, сосын кәдімгі бетперде ковид кезінде таққан. Солай сол кезде сол кезеңге біз өзіміз өнер арқылы қатқанбыз. Одан кейін 22-23 жылдағы хикая кешін өткіздік. Ол хикая дегеніміз қазіргі барлығымыз қолданатын әлеуметтік желілердегі сторис. Біз соны қазақша баламаладық, хикая деп. Сосын және бір тағы айта кетейін, біздің қосқан үлесіміз, мысалы телеграмды сіздер қазақшалап қойсаңыздар, жаңа несін, интерфейсін, онда қазір ол қазақшаланды ғой, ол жерде сол стористерді хикая деп атай. Біз соқтан, иә, осы жалпы сөздің кең насихатталуына атсасқанымызға өте қуанышты болдық. Жалпы ол сол телеграмның қазақшалануына біздің достарымыз атсасқан. Олар сол біздің кешті көріп, негізі шабыттанған айтқан болатын. Енді осы кеш жерге табын адам енді деп аталады. Бұны білетін шығарсыздар, сілтемесі қайдан екен. 1961 жылы жалпы ғарышқа алғаш рет Гагарин шыққан кезде Сүлейменов үлкен поэма жазады, адамға табын жіберді деп. Біз оны алдық та, енді 24 жылы бұл өлеңге, жалпы бұл тақырыпқа қайта қарайтын кез келді деп шештік. Солай алдық та атауын жерге табын адам енді деп өзгерттік. Сондықтан не осы. Түсінікті, енді ұжым деп қалдыңыз, жалпы актерлер және өзіңіз продюсерден бөлек жалпы кімнен тұрады ұжым? Соған тоқталып өтсеңіз. Ұжым, иә, ең маңызды сұрақ шығар, өйткені бұл жерде енді сахнада әдемі болып бәрі көрінгенмен негізгі жұмыс сахнаның артында. Ол енді актерлар ол бір бөлек, өнерпаздар, бірақ негізгі жұмысты атқаратын бізде енді ұйымдастырушылар қауымы, бізде 5 адам бар қазір құрамда, менен бөлек. Сонымен енді өзім жетекші болғанмен жобада кастинг директор бар Жанар Жексенова, ол бүкіл әкімшілік жұмыстарға жауап береді. Музыкалық продюсерлеріміз бар, Ғазали Орман, Үміт Төркей, олар екеуі түгел музыкалық ертең сіздер тыңдайтын әсем әуенге солар жауапты. Және түгел осы қазір енді өзіңіз білесіздер, SMM-сіз мүмкін емес әлем. Және оған түгел диджитал директорымыз бар, Мадина Мырзабек деген қыз. Қазір осы шағын құраммен үлкен жұмысты атқаруға тырысып жүрміз. Енді алдағы жұмыстарыңыз қандай, жоспарларыңыз қандай? Осы бағытта енді адамзаттың толғандырған мәселелерін қозғау шығар, иә? Иә, әрине. Сол біз кештің негізгі сол жалпы жобаның негізгі өзегі ол сол үнемі халықпен бірге болу, халықтың толғандырған мәселелерін қозғау. Сол үшін алғаш болып жаңағы су тасқынына үн қатқанбыз. Былтыр мысалы былтыр бірнағы жылдар қаңтар оқиғасы кезінде алғашқылардың бірі болып үн қаттық. Украинадағы соғыста үн қаттық, өнер арқылы бұның барлығы. Жоспарымыз сол, енді қазір аймақтарға шығу мүмкіндік тауып
Бұрсайын құркекте қырағанда барсақ деп ойлаймыз, көреміз. Енді кезгеден салада даму әрқашында маңызды бірінде тұтап қалуға болмайды. Оның үшінде өнер саласы болғаны міндетті түрде жалпы осыған қаншалықты мән бересіздер, біліктілікті арттыру, шығармашылық тұрғыдан даму деген сияқты. Осы бағытта жұмыстар бар ма, қалай жүргізіліп жатыр деген сияқты. Шығармашылықта, иә, әрине енді. Я мен мысалы өзім мамандығым бойынша сіздердің әріптесіңіз, біз әріптеспіз, журналистпін. Мен мысалы продюсер болған жоқпын ешқашан да. Бірақ осы 5 жылда сол негізі ол продюсерлік деген нәрсе басын тауға да тасқа да соғып солай жиналады екен. Тәжірибем үлкен. Сол тәжірибем әрине бұл салада өсуге тырысып жүрмін. Мысалы биыл сол мен ешқашан мысалға аудитория енді солай осы жоба арқылы біле бастаған мен продюсер ретінде мысалы ешқашан өзіме мойындаған емеспін. Мен оны оқыған жоқпын ғой, тоқыған жоқ. Бірақ бұл мысалға Bridge Council деген ойым бар, білесіздер ғой. Сол қалқаралық ойым мысалға Creative Producers деген үлкен бағдарлама өткізген болатын. Бұл шетелде болып, сол бағдарламамен өтініш жіберген, олар мені қабылдады. Сол кезде барып, мен сол бүкіл Creative Producers-лердің арасында болған кезімде, шынымды айтайын, өзімді мойындаған болатын. Мәссаған, мен осы тәжірибем арқылы мені, яғни үлкен халықаралық ұйымдар продюсер ретінде көрсетсе, яғни онда бір мен болған шығар деп, осы 5 жылда келген шығарым деп. Сондықтан енді әрине, менде құрамдағылар да өсіп отыруға тырысады, өнерпаздар да не мінесе, біз де енді айтып отырамыз, сендер жиналыстарда бірінші кезектегі әртіс емессіңдер, оның жеткізушісіңдер, сендер тек қана ол сахнада өнер көрсеткенмен ар жақтарыңда үлкен діңгек тұру керек деп. Сол. Керемет. Енді өзіңіз айтып өткендей, жалпы өнерпаздардың барлығы бірден актерлер келмейді ғой. Жалпы сол процесс қалай өтеді? Келдік дейді, жұмыс қалай жүргізіледі? Әйгерім айтады. Әйгерім, өзіңіз айтып өтсеңіз. Негізі бастапқыда ниет деп ойлаймын, себебі өзіміз ниеттеніп осыған қатысайыншы, сахнаға шығайыншы деген ниетпен барғаннан кейін бірінші номер таңдаймыз, әрине бізге номерларды ұсынады, кейде екінші номерді алып жүретін кездеріміз болады, бірден киім ауыстыру деген мәселелер пайда болады. Былтыр мысалы қатысқанда екі номерді алған, биыл тек бір номерде ғана. Негізі дайындықтарда бір номердің өзіне біз екі ай, үш ай солай дайындаламыз кәдімгідей. Және айтпақшы, былтыр бізде бір қызық жағдай болған. Поэзия оқимыз, дуэт, яғни екі қыз болып поэзия оқып жүргеміз. Және тек қана сол поэзиямен шығамыз деп ойлағамыз. Бірақ бір концертке 10 күн қалған кезде ме басына бір дыбыс жазу керек болып қалды. Біз негізі оны жаттап айтуымыз керек болады, өзіміз де айтамыз деп ойлағанбыз ғой, ол кәдімгідей қара өлең болған. Соны жаттап, 10 күннің ішінде жаттап, андай көрерменге әсерлі етіп жеткізе алмадық. Сол себепті жаздыруға тура келген, концертке бір 2 күн қалған кезде ме, 3 күн қалған кезде ме бірден барып жазғызып солай шыққанбыз. Яғни бұл жерде қатып қалған бір қағида жоқтығын сол кезде өзіме дәлелденген. Өйткені бірден мысалы 2 күн қалған кезде өзгертіп жібере салдық та, бір 30 секунд алдына қосып деген секілді, оған сосын сол қосқан 30 секундта біз не істейміз, сахнада қалай жүреміз, соның барын ойластырған болатынбыз. Бір екі күн қалған кезде сондай бір қызық жағдай болған. Негізі тәуелсіз ол тек қана былай өнер, яғни мүмкіндік емес, өнерге деген, сахнаға шығуға деген, бұл бір жағынан тәрбиелеу, яғни біз дисциплинаға тәрбиелендік деп айта аламын. Кешікпеуге, қалай айтса болады тағы да, жауапкершілікті алуға тәрбиелендік. Өйткені шыны керек сол кешікпей келуге, жаңағы киімнің өзіне жауапкершілік алуға тәрбиеледі бізге. Одан бөлек бізде ұжымда мысалы 30 шақты адам болса, әркім өз номеріне жауап береді деген жоқ, қағида жоқ бізде. Барлығымыз бір-біріміздің номеріміз үшін уайымдап, бір-біріміздің жоғымызды тауып беріп, одан кейін Руслана үнемі былай істейтін, бізде сахнаға шығарып, сосын қалғандарымызды отырғызып қойып, сосын баға бергізетін бір-бірімізге. Сосын мысалы қай жері кем, қай жері дұрыс емес, соның барлығын бір-бірлеріңізге сын айтып, сөйтіп түзеліңіздер деген сияқты. Әсіресе аштық кезінде бізде өте қиын болды, өйткені ол
сон бірнеше ғасырлар жылдар бұрынғы нәрсен сахналағандықтан сол жерде барлығымыз бір-бірімізге қолдау білдіріп көмектесіп сол жердегі сол заманға енуге бүкіл ұжым болып атсалыстық деп айталам. Сондықтан осы 3 ай көлемінде ме 4 ай көлемінде ме дайындалдық, соның жемісін көресіздер. Сосын Руслан ағай бізде былай істейтін, менің номерім ең соңғы ғой деп ең соңғы номерді ойнайтын адам ан жаққа барып отырып алмайтын. Ол кісіде сахнаның артында өзінің кезегін күтіп отыру керек кәдімгідей. Яғни, ой, мен де әлі уақыт бар ғой деп ан жаққа барып, мысалы, тамағын ішіп, немесе бір басқа бір жұмысын істеп, телефонда отыруға болмайтын. Бәріміз бірге атсалысып, сахнаның жанында жүретіміз. Сол моментті сезіну керек деп, бізде сахнаға солай икемдейтін. Бәріміз үшін. Керемет, көп-көп рахмет дейміз өздеріңізге, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге, берген сөйлі сұхбаттарыңызға, өздеріңізбен танысқаныңызға қуаныштымыз. Енді керемет жоба, бұл жайлы барлығы білу керек, сондықтан енді біздің эфирде тамашалап, көрермен біліп қалды, ой түйіп қалды деген сеніміз бар. Ертеңгі мерекелік кештеріңізге, өткізетін кештеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Енді бұл алғашқы аймақ деп жатсыздар ғой, сондықтан ең алғашқы әсер жақсы болу керек, көрермен жақсы қарсы алады және сіздерге керемет өздерінің кері байланысын береді деген сеніміз бар. Көрермен көзімен айналыңыздар, тек қана сәттілік. Рахмет. Я қадірлі көрермен, осымен Елге сәлем хабарының кезекті шығарылымын тәмамдаймыз. Біз сіздермен қоштасамыз, алдағы бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Я қымбатты көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар, ел назары бізде болсын.